Ассалаумағалейкум ағайын. Атқан таңға ақ тілек айту қазақта ежелден келе жатқан үрдіс. Әр күнімізге шүкіршілік етіп, жақсы ниетпен бастау сәттіліктің кепілі. Қайырлы таң көрермен, адамның ең асыл қасиеті жақсылық жасау. Игілікті іске себепші болу адамгершіліктің белгісі. Құрметті көрермен, әркез жақсылықтың жаршысы болайық. Сәрсенбі сәтімен өтсін. Күндеріңіз шуақты, істеріңіз берекеге толсын. Қымбатты көрермен, бастысы әр ісімізге сүйіспеншілік, махаббатпен кіресейік. Шынайы махаббат қана асқан құдіретке ие. Армандаудан, мақсатқа талпынудан ешбір талмаңыздар, Таңшолпан өздеріңізбен бірге. Күле оянаңыздар. Таң ертең ерте тұрып, жүгіріп-жүгіріп талмайтын барша көрерменге қайырлы таң дейміз. Таңшолпан өздеріңізбен бірге алдағы 3 сағатта сұнар қызықтар өте көп. Соларға тоқтау өтейік, назар салыңыздар. Өңірлерде егін егу науқаны басталды. Диқан еңбегінің еселенетін мезгілі. Тілшіміз Қостанай өңіріне арнайы іссапармен барып, егістіктің жай-күйін біліп қайтты. Қорқынышты жеңе білу өнер, квест ойындарының денсаулыққа зияны жоқ па? Экстримнің түрлеріне тоқталамыз.
Forbes-тың тізіміне енген қазақстандық, азиялық тізімнің көшін бастаған жан. Таңшолпанда эксклюзив. Қазақ ырым етер. Ауызға түкіру дәстүрінің мағынасы мен маңызы қандай? Бұл үрдіс қаншалықты дұрыс кеңінен талқылаймыз. Атаңнан мал қалғанша тал қалсын. Жасыл желектің экологияға тигізер пайдасы орасан. Көшет отырғызып, айналаны көгалдандыруға көңіл бөліңіз. Дәстүрлі сағындырғанды Әндерай ретро-концерті бұл жолы несімен ерекше болмақ? Майра Ильясова студияға келіп, сұхбат береді. Я осы және өзге де қызықтар алдағы 3 сағатта арна қосулы болсын. Ал біз кезекті белсенді қарттар айдарына берсек деп отырмыз. Ұзақ жасаудың негізгі қағидасы салауатты өмір салтын сақтау. Сабира Күсебаева, зейнеткер, 70 жаста. Өмірлік ұстанымы, өмір қозғалыс. Маған спортпен айналысқаным келмейді. Осының арқасында бір денсаулығым жақсарды. Мен 65 жасқа дейін жұмыс істедім. 46 жыл бойы бухгалтерде жұмыс істеген салдарынан отыратын жұмыс болғандықтан аяғым ауыратын, арқам ауыратын, белім ауыратын. Мен спортпен айналысып жатқаным 5 ай болды. Содан менің аяғымда белім ауырған қойды, арқам ауырған қойды. Салмақ тастадым біраз. Келгім келіп тұрады осы жерге. Жұмыс бар. Біздің темпімізді азайтпаңыз дейміз. Қатты қиын жаймыз. Өтініш болады, енді ертеңіп басталғанына кетпеймін. Бірақ енді мұндай мен барып көрдім кеңестерге, бірақ ұялдым. Неге ол жерде жастар қатты қимылдайды. А мына жерде сонда көрсем өзіммен қатар тұрады. Ұялмайсың. Ойлаймын, 80-ге дейін, 85-ге дейін. Егер Қытай өмір берсе, саламатсыз келемін. Сабира апа жаттығуға алғаш келгенде қимылы баяу, артық салмағы бар еді. Қазір шапшаң, еркін қозғалады, салмақ тастады, жаттығудан қалмайды. Оның жігеріне тәнтімін. Ол жастарға үлгі. Маған әжелерді жаттықтырған ұнайды. Олар айтқан тапсырманы орындайды. Шаршадым деп шағымданбайды, жалқаулық танытпайды. Достигли очень великолепных результатов. Бүкіл отбасымызбен алтыдан кейін тамақ ішпей отырсаңыз, көбіне онда да көбіне кешке таман жейміз жидек, осындай салаттар жейміз, нанды азырақ жеуге тырысамыз. Біз отбасымызбен спортпен айналысамыз, салауатты өмір салтын ұстанамыз. Менің 3 балам бар, 5 немерем бар. Немерелерінің өскенін, үйленгенін, жетістіктерін көру үшін мен ұзақ өмір сүруім керек. Ал ұзақ өмір сүру үшін не істеу керек? Спортпен айналысу керек. Әжелердің барлығын, аталардың барлығын спортпен айналысуға шақырамын. Я, расында да ауылдағы үлкен кісілер ешқашанда тынбай жұмыс істеп жатады. Таңғы 5-тен тұрып, мал жайғап, одан кейін сиыр сауу, оның барлығы спорт сияқты. Ал қаладағы әжелеріміз, аталарымыз осындай фитнес залдарына барып, жаттығу жасап, өздерінің денсаулықтарына мән беріп жатқаны бізді әрине қуантады, бізге үлгі. Ұзақ жасаудың бірден бір жолы ол спортпен айналысу. Құрметті көрермендер, қазір ұйқыдан тұрсаңыздар, таза ауаға шығып, жүгіріп, тыныстап қайтыңыздар. Содан кейін ұлттық арнаны қосып, Таңшолпанмен бірге болыңыздар. Ал Таңшолпан өздеріңізбен қызықты ақпараттармен бөліседі. Әрине, жарнамадан кейін. Ала таңмен таласа оянған барша қазақ жұртына қайырлы таң дейміз. Тікелей эфирде Таңшолпан. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирдеміз және де байланысқа шықсаңыздар болады. 75-72-22 біздің байланыс нөмірлеріміз, ал қаламыздың коды 71-72. Ол ақпаратты білетін және бұл нөмірді теріп үлгерген біздің көрерменіміз дәл қазір желіде. Таң жарық болсын, біз сізді тыңдап отырмыз.
Саламатсыздар ма, қайырлы таң. Мен келі Қостанайдан хабарласып тұрмын. Есімім Жанар. Жаңа сол Қостанайды көріп қалдым сіздерді, теледидарды қосқан бетте. Мәз болып сіздерге хабарласып жатырмын. Біздің келі Қостанайды, өмірлі Қостанайды көрсетіп жатыр екен сіздер. Барлықтарыңызға таң нұрлы болсын деген келеді. Бүгін сондай әдемі болып отырсыздар. Және бір айта кететінім, бүгін менің әжемнің туған күні, үлкен әжеміздің, яғни енемнің, енесінің туған күні, 83 жасқа толып жатыр. Жаңа үлкен кісілерді көрсетіп жатырсыздар ғой, спорт жасталғамайды деп. Сол мен әжеммен де мақтанғым келеді. Сол әжемді айтып өтейін деп едім. Қазіргі таңда ол кісі бола ма? Айтсам? Әрине. Әжеңіздің жасы қанша бар? Менің енді әже деймін ғой, бірақ менің енемнің енесі 83 жаста, сол ардагері, қаншама соғысты да көрген, бала кезінен қиыншылықты көрсе де, қазіргі таңда өте сұлу, әдемі, 83-те деп ешкім айтпайды, әлі де тың, еңбекке бейімді. Енді ол кісі спортпен айналыспайды, жаңағы сіздер көрсетіп отқан әже сияқты. Бірақ өзі тамағын істеп, өз-өзін күтіп, баптап, қыдырып, мысал үшін көп үлкен кісілерді өздерін автобусқа неге таксиға мінгізе алмаймыз ғой. Ол кісі өзі жүре береді, ешкімнен қорықпайды. Қаланы аралап, бүкіл немерелерін, бала шағаларын аралап қыдырып жүреді. Және үнемі сөмкесінде шоколадтар жүреді. Сонысы мен ерекшеленген апай. Рахмет, хабарласқан. Әжемізді бүгінгі туған күнімен құттықтағымыз келеді. Сен шаққа толып жатыр. Көп-көп рахмет. Шоколад ол өзіне емес. Әжесін ол немересіне, ол шөбересіне. Солай емес пе? Біздің әжелеріміз дорбасында міндетті түрде кәмпит құрты жүреді. Ол өздерінен емес. Иә, амандық тілейміз бастысы. Біз де сіздің құттықтауларыңызға жылы сөздеріңізге қосыламыз. Иә, қыздар, Ақжолтай жаңалықпен бөлісіп кеткім келіп отыр. Катар елінің астанасы Дохада өтіп жатқан Азия чемпионатында отандасымыз рекорд жаңартты. Жеңіл атлет Ольга Сафронова 100 метрге жүгіруден алтын медальді жеңіп алды. Қандай тамаша жаңалық. Иә, осындай қыздардың жеңіл атлетте жүгіріп келе жатқанын көрсем, олимпиададағы Ольга Шишигинаның бейнесі келеді. Иә. Ольга Сафронова 100 метрді 11 минут 17 секундта бағындырды. Соның арқасында спортшымыз 2019 жылы өтетін әлем чемпионатына жолдама алды. Әрі құрлықтық рекордты да жаңартты. Құттықтаймыз. Ал Азия чемпионатында ел қоржынына әйелдер арасында 800 метрге жүгіруде Маргарита Мұқашева қола медаль салды. Және ядро лақтырудан ұлттық команда мүшесі Иван Иванов қола жүлдегер атанды. Шын жүректен құттықтаймыз. Біз сіздермен мақтанамыз. Байрақты бәсекеде ел намысы үстем болсын, жарайсыздар. Иә, бағдарламамызды ары қарай жалғастырсақ, Алматыда Іле Алатау мемлекеттік ұлттық табиғи паркінің ұйымдастыруымен бүкіл қазақстандық ағаш отырғызу күні акциясы өтті. Табиғатты қорғау мен көркейту мақсатында жыл сайын өтетін акция аясында Алатау бөктеріндегі Бутаковка шатқалына еріктілер мен студенттер, оқушылар және ұлттық табиғи парктердің қызметкерлері жиналып 2000-нан астам көшет отырғызған. Иә, басты мақсатымыз ағаш отырғызып, орман қорына молайтумен қатар осындай акциялар арқылы халықты табиғатты аялауға шақыру, өскелең ұрпаққа үлгі-өнеге көрсету, дейді ұлттық табиғи парктің мамандары. Акцияға ересектермен қатар кішкентай бүлдіршіндер де қатысты. Іс-шараның соңында табиғатты көркейтуге үлес қосқан үшін белсенді қатысушыларға арнайы алғыс хаттар тапсырылды. Акцияға 300-ден аса адам қатысты. Бұл жерде Алматы қаласының тұрғындары мен қонақтары, еріктілер, студенттер, мектеп оқушылары, жас бүлдіршіндер қатысып 2500 дана ағаш көшеттері отырғызылды. Осындай акцияны жылда ұйымдастырып, ағаш отырғыз акцияларын тек қана көктемде емес, күз мезгілдерінде ұйымдастырса, отырғызып атқан жасыл желектеріміз көбейеді деген ойдамын. Бәріміз Қазақстан халқы болып осындай акцияларға атсалысуымыз керек. Бүгін студенттер бүкіл қазақстандық ағаш отырғызу акциясына келіп, өз еркімізбен қатысып отырмыз. Жалпы ағаш отырғызу, табиғатты қорғау жалпы жастардың парызы деп ойлаймын. Барлық жастарды осындай акцияларға қатысуға шақырамын. Табиғатты аялайық. Иә, көшет отырғызып, әлемді көгалдандыру экологиялық проблемалардың алдын алады. Келесі бейнесюжетте толығырақ.
Көктем келгелі әсем қаламыз Алматыда мыңдаған көшет отырғызып жатыр. Жасыл желек қала ландшафтының сәнінен бөлек экологиялық маңызды рөл атқарады. Бүгін біз ауа атмосферасының ағаштардың қалай тазартатыны туралы қызықты ақпараттар айтатын боламыз. Алматыда көгалдандыру науқаны қызу жүріп жатыр. Жасыл мекен белсенділері қалалық акция ұйымдастырып, жапырақты және қылқан жапырақты ағаштар отырғызды. Ондағы мақсат қала атмосферасын оттегімен қанықтыру. Мамандардың айтуынша, мәңгі жасыл жарық сүйгіш өсімдіктің бұл түрі пайдалы фитонициттер бөледі. 14 мыңнан астам ағаш егілген деп жатыр, жапырақ тұқымдас, қылқан жапырақты ағаштар. Бізде сәуір айында 13-ші сәуірде бізде бір 6 мыңнан астам ағаш егіледі. Бір ағаштың бойында 130 литр бензиннің құрамында болатын мырыш жиналады. Қарапайым есепке жүгінсек, бір көліктен бөлінетін түтіннің зиянын жою үшін 10 шақты ағаш қажет. Қазір қарда, суда, ауада ластанған, дегенмен әрекетсіз отыруға болмайды. Қазгидрометтің арнайы мамандары ауа сапасын үнемі қадағалап отырады. Күнне 3 рет ауа құрамына сынама жүргізіледі. Қазгидрометтің зертханасы ауаның ластануы бақыланады. Қандай ақпарат бұл жерде жиналады? Бұл жерде ауадағы ауыр металдар және қалқыма бөлшектер PM10, PM2.5 және де диоксид азоты, күкірт тотығы, көміртегі тотығы бақыланады. Не себептен ластанушы заттар осылар пайда болады? Автокөлік шығарындыларынан мүмкін, сонымен қатар басқа да антропогендік және табиғи ластаушы заттар болуы мүмкін. Салыстырып көрсе, бұрында мысалы Әл-Фараби жолында ағаштар аздау болатын. Ауаның деңгейі қандай болған? Жақсарды деп ойлаймын, себебі осыдан 10 жыл бұрын көбінесе экстремалды жоғары деңгей хабарланатын. Қазіргі 10 жыл аралығында онда экстремалды жоғары деңгей болып жатқан жоқ. Ақпараттың бәрі алматылықтары қалай біле алады? Бізде Қазгидромет бойынша сайттар бар, яғни Экавет деген, сонымен қатар басқа да Хариба, сол сайттар арқылы және де мобильный приложениеде айыр кезеді. Мұнда кептеліс кезінде лас ауа концентрациясы ұлғаяды. Дәл қазір ластану деңгейі қанша екенін көрейік. Қалыпты мөлшерде деп айта алмаймын, сондықтан осы өсімдіктер бізге пайдасын алып келеді деген ойдамын. Иә, құрметті көрермен, біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Жаңа біз айтып өттік қой, жаттығу ол жасталғамайды, және де денсаулықтың кепілі деп. Солай ғой, иә? Дәл солай. Сондықтан қымбатты көрермен, егер де жас қалпыңызда сақтанғыңыз келсе, міндетті түрде таң атпай оянған соң, ағзаңызды оятқан соң таңғы жаттығу жасауға ерінбеңіздер деген. Ирина, өте дұрыс айтасың. Және де біздің қыздарымыз қазір таңғы жаттығу жасауға студияға кіріп келе жатыр. Қыздар, қайырлы таң. Гүлнұр, сәлем. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Тәні саудың жаны сау. Күніңізді сергек әрі белсенді өткергіңіз келсе, таңды жаттығудан бастаңыз. Олай болса, бүгін бізде қонақта зумба фитнес, зумба дэнс стилінің жаттықтырушы Луна Берек қызы. Және таңмен таласа, сізде баршаңызды таңғы жаттығуға салауатты өмір салтына ұстануды шақырғаттын біздің қызымыз Зарина. Олай болса, Луна, қайырлы таң. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Рахмет. Луна, енді бізде алғашқы сұрақ, зумба стилінде жас ерекшелігі қаралама, және бұл зумбаға тек жігіттер мен қыздар ма, жоқ қыздарға арналған стиль ме? Негізінде зумба фитнес ол латиноамерикандық билерімен және де бүкіл әлемнің хиттері қосылған сонда керемет фитнес бағдарлама. Онда қан айналу жақсы болады, және де артық майды ертеді, және де көңіл күйіңіз керемет болады. Ол еркек кісілерге және де әйелдерге арналған фитнес бағдарлама. Тамаша, онда болса біз сіздің жаттығуларыңызды қайталауға дайынбыз. Сіз ортаға тұрып бізге көрсетіңіз. Керемет. Қосылайық, көрермендер.
аяғыңызды кең қояңыз. Және де open step, фитнес сөзбен айтқанда open step. Дайынсыздар ма? Қолыңызды қосамыз. Сол алдыға қарата, оң қолыңыз. Сол қолыңыз. Оң. Керемет. Жоғары қарата. Керемет. Және де қолыңызды жан-жағыңызға қолдаңыз. Керемет. Тағы да. Екі. Бір. Аяғыңызды, беніңізді бүгіп, қосаңыз келесі. Жаттығу. Төрт. Үш, екі, бір, келесі, зеңізді бүгіп, жоғары көтереміз. Керемет. Қайталап, солай. Болды? Астыңғы деңізді қозғалтылмайды. Және кеудеңізді алдыға, деңізіңізге арында. Керемет. Төрт. Үш. Екі. Бір. Болды. Кеудеңізді демге толтырамыз, шығарамыз. Қайтадан толтырамыз, шығарамыз. Соңғы рет. Ұйықтарыңыз. Болды? Жақсы, рахмет. Ал енді бізде, рахмет, бізде енді Лунаның мына арнайы степке арналған жаттығуы, иә? Жаттығулары бар екен. Жақсы, оны да көрейік, степке шығып. Біз қазір жаттығуды орындаймыз. Құрметті көрермендер, сізді қосылыңыз. Бірінші жаттығуда степке шығамыз. Орныңызда. Қолыңызды қосамыз. Оңға, солға. Келесі жаттығу. Солға қарата. Келесі. Степке шығып, секіреміз. Қарата, солға. Стоп. Степке шығып, келесі жаттығу. Оңға қарата. Белдеріңізді зерттаймыз. Степке шығып, кейін қарата. Соңғы рет. Жақсы. Керемет, рахмет. Өте тамаша, зумба. Тамаша. Көп рахмет, біздің де көңіліміз көтеріліп қалды, бойымыз сергіп қалды. Енді арғатай эфир тізгінін әріптестеріме беремін. Рахмет, рахмет. Тамаша жаттығу болды. Қымбатты көрермен, сіздерде қайталаған боларсыздар. Иә, бізден сондай үміт бар. Дәл қазір шаңғыны аңдатпағыз білеміз, содан кейін өздеріңізбен қайта қауышып, өзге де қызықтармен бөлісеміз. Алыстамаңыз.
Құрметті көрермен, тікелей эфирде Таңшолпан. Біз бағдарламамыз қонақжай төрімізден жалғаймыз. Бізге меймандарымыз келіп жайғасты, таныстырып өтейік. Қазақ ұлттық өнер университеті кино және телевидение кафедрасының доценті, Ұшқын халықаралық студенттер фестивалінің атқарушы директоры, продюсер Талғат Тайшанов мырза және Ұшқын екінші халықаралық студенттік кино фестивалінің әділқазы мүшесі, киносыншы, режиссер Жандос Құсайынов мырза. Қош келдіңіздер, қайырлы таң. Қайырлы таң. Қош көрдік. Мынау бір үлкен дүние өтіп жатыр. Бұның біздің елде өтіп жатқанына, жалпы біздікілер ұйымдастырып жатқанына, расында да бізді қуантады, мақтанатын дүние. Жалпы осы фестиваль жөнінде өздеріңіз толығырақ ақпарат беріп өтсеңіздер. Ұшқын халықаралық фестивалі биыл екінші рет өтіп жатыр. Ұшқын халықаралық студенттік фестиваль біздің Астана қаласында, Нұр-Сұлтан қаласында екінші мәрте өтіп жатыр. Бірінші кинофестиваль былтыр болған. Бірақ ол кезде шетелдің фильмдері не конкурсты показ дейміз қой, соған қатысқан. Биыл бұл конкурсты программаға кіргізіп отыр, енгізіп отыр. Конкурсқа, жарысқа яғни түсе алған жоқ. Да, былтыр түскен жоқ. Оны біз не конкурсты көрсеттік. Өйткені ол өткен мектептер бар ғой. Сосын биыл өте қуанышты жағдай. Биыл 60-тай фильмдер келді конкурсқа. Қатысу үшін келді. 8 мемлекеттен келді. 12 киномектептен. Бұның ішінде Франциядан келіп отыр, Польшадан келіп отыр, Москвадан келіп отыр, Қырғызстаннан келіп отыр. Мүмкін біздің Қазақстанның оқу мектептері бар, академия Жүргенева дейміз, Алматыдағы, Темірқараулы Жүргенев, Туран университетінен. Мүмкін бар біздің Қазақ ұлттық университетінің студенттерінің 4 жұмысы қатысып отыр. Бұл жерде айтып кететініміз, өзіміздің қойған талаптар бар. Бұл фестивальға тек қана киномектептер қатыса алады. Мүмкін оқып жатқан студенттер қатысады. Мүмкін барып шектеулі қойылған, мысалы 10 минуттан 30 минутқа дейін аспау керек. Сонда біз жұмыстар ұйымдастырып жатыр. Кеше ғана халықаралық Ұшқын кинофестивалінің ашылу салтанаты ресми түрінде өтті. Айман Қожабекқызы, біздің кинофестивальдің президенті, ректорымыз сол фестивальді ашық деп жариялады. Біздің жүріге келген қатысқан мемлекеттен келген жаңағы Америкадан келді, Ресейден келді, Қырғызстаннан келді, Италиядан келген. Мүмкін біздің Қазақстанның белгілі кинематографистер сол әділқазы алқасының мүшелері. Біз өте қуаныштымыз. Осындай бізге жаңағы мән беріп, біз өзіміз ойлаған жоқпыз осындай дәрежеге шығып кетеміз деп. Енді біздің енді өзіміздің еңбектеріміз қой, соны көрінгізде қуанып отырмыз. Демек бұл қанша адамның ойында жүрген дүние болып шықты ғой. Да, солай болып отыр ғой. Өйткені мынадай 2 жыл болған фестивальға соншама мән берген, оған барып көмек ретінде, енді демеу ретінде белгілі кинематографистер өздерінің сәлемін жеткізіп отыр. Мысалы, Қазақстан кино одағының төрағасы Ермек Тұрсынов ағамыз өзі хат жолдап, шетелден де хат жолдап отыр, сөйтіп бізге жылы лебіздер келіп отыр. Бәрекелді. Енді Жандос мырза, сіз айтыңызшы, жаңа айтып жатыр ғой, бірнеше мектептің өкілдері, бірнеше мемлекеттен келіп жатыр. Әртүрлі жанрда бұлар. Жалпы мына кино мынаған қарағанда мықтырақ деп саралау өте қиын сияқты. Енді қандай критерийлерге басыз сүйеніп жатырсыздар? Өзі киноны түрлі саналған жолмен критерийлермен саралайды. Мысалы үшін көбіне кино тілі деген нәрсе бар. Мына артхаустық авторлық фильмдерге тән фестиваль болғаннан кейін, мысалы мен өзім көбінесе көрермендік фильм түсіруге бейіл болғандықтан маған қазір мен қарайтын критерийлер бұл сюжет және актерлік ойын, сосын музыкалық үйлесім. Осы тұр үш критерий бойынша мен қарап жатырмын. Өйткені менен басқа да әділқазылар бар ғой. Жаңағы Талғат аға айтып кеткендей, жаңағы Италиядан келіп жатқандар бар, Нью-Йорктен келіп жатқан, Мәскеуден, Петербургтен келіп жатқандар бар. Сондықтан да қазір енді фильмдердің саналуандығы сіз айтқандай көзге көрініп тұр. Менталитет бар, мектептің өкілдері әртүрлі, мектептің жаңағы батыстық көзқарас бар. Осы біздің кеңес үкіметіне қалған жаңағы Санкт-Петербургтың өкілдерінің фильмдері бар деген секілді. Ол фильмдерді бір жақты қарап саралай салу қиын. Жоқ, ол қиын. Өйткені бұл студенттік фестиваль. Студенттік фестиваль деген сөз, оның тағы екінші аты бар, ол жастар. Жастардың амбициясы бар. Сондықтан олардың бір кейбір тың тақырыптарға емін-еркін кіріп барады. Енді осы жерде өте бір былайша нәзік көзқарастары бар. Дәл әділ бағасын бермесе кейбір адамды жасытып алуыңыз мүмкін. Кейбір адамдарға лайық емес бағасын қойып жіберіп, алдағы уақыттарда бір көзбояушылыққа салуына себеп болып қалуыңыз мүмкін. Сондықтан да біз енді қазір көрілім басталды кешеден бастап, үлкен залдарда, жаңағы Қазақ ұлттық университетінің қабырғасындағы залдарда студенттермен отырып бәріміз көріп жатырмыз. Негізінен сапа жағынан өте тамаша. Бірақ енді негізгі жүк, шын айту керек, шынында бізге түсіп жатыр қазір.
қарап әрбір пункт бойынша өзіміз жазып саралап жатқан жайымыз. Оның барлығы уақыт кететін дүние ғой. Әр фильмді қарайсыз, оған кем дегенде 3-4 сағатты. Бұл жерде вот өте дұрыс сұрақ болып отыр. Бұл уақытсыз уақыт қой. Бірақ біз әділ қазылар алқасына біз жаңағыдай ссылкасын ертерек алдын ала жіберіп қойдық. Сіздер таныссыздар. Олар болып танысып отыр. Одан кейін барып, әрқайсысына мысалы телевизор көремін дейді ме, интернет арқылы көремін дейді, сондай мүмкіндік бергенбіз. Асықпай өз көреді ме, бірге көреді ме, ондай шектеу жоқ. Біздің елдің жастары, студенттер қандай белсенділік танытып жатыр? Олар да әр қилы, сан түрлі жанрларға бой алдыра алып жатыр ма? Мен айтам, оған жандос өзі жауап берсе, өйткені әді қазір... Жоқ, жаңағы шетелде енді қанша жылдық тәжірибесі бар, Голливудтың өкілдері келіп жатыр, мысалы Америкадан келіп жатса, Мәскеудің мектебі барлығымызға таныс, Европаның мектебі өз алдына. Жалпы біздің елде осында бір мектеп қалыптасты деп айта аламыз ба? Салыстырған кезде мақтанатын жерлеріміз бар ма? Жалпы байғы жан, негізінде әлемдік кино өнерінде екі даңғыл жол болса, біреу коммерциялық, біреу жаңағы өнер деп қарайды, артхаустық фильмдер. Бізде Қазақстанның өкілдері өте тамаша әлемде беделге ие. Мысал үшін әуелгі мектепте Дәрежен ағалардан қараған Өмірбаевтардан Серік Апыровтар берді, Әділхандар, Емір Байғазиндар салып кеткен бірақ та сара жол бар кинофестивальдерде. Сондықтан біздің жастар әсіресе жаңағы осындай фестивальге қатысып жатқан мынау арнайы кәдімгі мамандандырылған мектептердің арасындағы сайыс болғаннан кейін бұлар студенттер киноға өнер тұрғысынан қарайды. Сондықтан өнер тұрғысынан қарағаннан кейін кішкене спецификалық көзқарастармен түсіреді, фестивальдік талаптарға сай. Сондықтан біздің мемлекетте кино өнеріне деген көзқарас кемшін қалып жатқан жоқ. Негізінде алдағы ондықтың ішіндеміз біз мемлекет. Бейнебаян түсіріп жатқан Айсұлтан деген жігітіміз бар, мысалы мақтанарлық дүниеде. Ол тіптен Голливудтағы ең маңдай алды жұлдыздарға бейнебаян түсіріп жүр. Сол сияқты бізде бағаланбай жүрген жастар бар сияқты арамызда. Мен қазір осы жерде қосып кетейін дегенім ғой, енді біздің қазақ ұлттық университет болғаннан кейін барып, біздің студенттер тек қана мына ұшқын фестиваліне қатысып отырған жоқ. Мысалы басқа неде қатысып жатыр, Кан фестивалінде мысалы не бар, жаңағы «Уголок короткого метра» дейді, «Шорт Конор» фильм дейді, оған да қатысып жатыр. Қысқаметражды фильмдердің бұрышы. Одан кейін барып Қырғызстанда «Үміт» деген кинофестивалі, соған да қатысып жатыр, форум болып. Басқа кинофестивальдер қатысып, өздерінің үлкен бағаларын алып жатыр. Сол үшін биыл біз оны олай ауызды толтырып, мақтаныш ретінде айтатын жағдайымыз, мүмкіншілігіміз бар. Құдайға шүкір, біздің жастар алды. Қазақ ұлттық өнер университетінің бір қуантарлық жаңалығымен де өзіңіз келген болатынсыз осыған дейін студиямызға. Америкаға біздің елдің студенттерін жіберіп, тәжірибе алмасу жүріп жатыр деп. Қалай, нәтижесі қалай? Қазір жастар барды ма? Қанша студент барды ол жаққа? Вот қазір Нью-Йоркта, Нью-Йорк фильм академияда біздің студентіміз, 4-ші курс студенті Амир Аминов деген студентіміз сол жерде қазір оқып жатыр. 4 айлық, да, 3 айдық оқуда оқып жатыр. Кеше ғана ана сояқтан сәлемін жаңағыда сахнадан, экраннан, монитордан біз көрсеттік, оқып жатыр. Кеше Нью-Йорк фильм академиясының деканы факультет журналистика дейді, телевизионный режиссер, ол кеп өзінің мастер-классын, шеберханасын өткізді біздің университетте, қабырғамызда. Оның кейін барып ректор Айман Қожабекқызы біздің әділ қазылар алқасының мүшелерін қабылдап, әрқайсымен сөйлесіп, ал бізге қойған жоспарлары бар жаңағыдай, әр мектеппен мысалы жаңағыдай меморандумға қол қояйық, оның кейін барып қарым қатынас ыңғая берсін, біріктесіміз бірге болсын деген сияқты сондай қойып жатыр. Сол үшін біз ол жұмыстан жұмыс істеп жатырмыз. И сенеміз, алдымызда үлкен белестер бар, алдымызда қойған жоспарларымыз бар деп. Қазір көрерменге ұсынып жатқан кинотеатрдағы отандық фильмдерге әртүрлі сансақта пікірлер бар. Оның ішінде жаңағы кері пікірлерді де көп естіп жатамыз. Дегенмен де көш жүре түзелетініне бүгінгі жастар кепілдік беретін сияқты. Бізден де Спилберг, Тарантино, Кэмерон сияқты керемет режиссерлар шығатынына сенеміз. Сіздерге көп-көп рахмет. Осындай фестивальдер, осындай біздің кино өндірісін алға сүйрейтін дүниелер қашанда туы биік болсын, туы тік болсын деген тілек білдіргіміз келеді. Көп-көп рахмет сіздерге. Рахмет. Құрметті көрермен, біз бағдарламамызды ары қарай шағын аңдатпа деген жалғаймыз, бізбен бірге болыңыздар. Құрметті көрермен, тікелей эфирде Таңшолпан, біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Қазақ жастарының әр салада топ жарып, ғылыми жаңалықтар ашып, еліміздің атын әлемге әйгілеуі кімді болса да қуантатын дүние. Жетістікке жетудің көзін тапқан қыз жігіттердің еңбегі кімге болса да
үлгі солай ғой. Дұрыс айтасың жалын. Сәуір айының басында Forbes-тың 30 жасқа дейінгі азиялық тізіміне 4 бірдей отандастарымыз еніп елді қуантқан еді. Бұл тізімде ақшадан бұрын жастардың инновациялық өнер табыстық жаңалығы бағаланады және көштің басының 22 жасына дейін әлемнің 4 дүркін чемпионы атанған Динара Сәдуақасова бастады. Шахмат академиясының негізін салған Динара әлемнің ең мықты шахматшылар рейтингінде 12-ші орында. Одан кейінгі жас Номи жобасының негізін салушы Алена Ткаченко иеленіп отыр. Алена дүниенің кез келген жерінен интернетке оңай қосылатын Wi-Fi құрылғысын ойлап тапқан. Құрылғы Қытайда арзан бағаға шығарылып, дүние жүзін ғаламтормен қамти алды. Тағы да бір Forbes-тың тізімінде енген дарынды жас Дәурен Нұров. 29 жастағы азамат Роботрын Аспандау компаниясының негізін салған. Шекара күзетіне арналған Қарақұрт атты жобасы қорғаныс саласында теңдессіз жаңалық. Қарақұрт роботы операторлардың көмегінсіз шабуылға шығып, қауіпті объектілердің көзін жоя алады. Ал медиа маркетинг саласында отандасымыз Зәуре Розмат азиялық тізімге енді. The Step медиа жобасының авторы. Бұл жоба қазақстандықтардың тұрмыс тіршілігі жұмыспен қызығушылықтарынан хабар береді. Және тілшіміз Дина Али Зәуреден алғашқы болып сұхбат алған екен. Эксклюзив, бірге тамашалайық. Зәуре Розмат медиа саласындағы кәсіпкер. Бүгінде ол тек елімізде ғана емес, Азия бойынша танымал тұлға. Мен сұхбатты осындай бейне жазбадан бастасам. Көріп отырғаныңыздай, сізге Илон Маскпен кездесу бұйырды. Жалпы ол қалай өтті, қалай болды? Вообще эта история, она на самом деле очень интересная. Бұл бейне жазбада Илон Масктың анасы Мэй Маск ыстық ықыласын білдіріп жатыр. Бұл мен үшін үлкен жетістік. Жалпы барлығы күтпеген жерден болды. Тесла компаниясының акционері қазақстандық Ануарбек Иманбаев маған шақырту жіберді. Шынымды айтсам, мен барайын ба, жоқ па деп көп ойландым. Сонда Ануарбек маған: "Зәуре, сенің орныңда болғысы келетіндердің саны мыңнан астам. Бұл саған берілген мүмкіндік" деді. Осылайша Илонның достары мен инвесторлар ғана жиналған компания шығаратын электромобильнің презентациясына қатысып қайттым. Так как презентация была в Лос-Анджелесе. Отлично выглядишь. Презентация барысында Илон Маск Тесла автокөлігінің қуат қондырғысын Қазақстанда жасайтынын айтты. Қазақстан! Ол қаншалықты рас, және де біз жуық арада Қазақстанда Илон Маскты көре аламыз ба? В Казахстане хорошо бы было бы. Илонның айтуынша, әлемдегі электромобильдерге арналған суперчарджер зарядтау станциялары бар. Аталмыш станцияларды Қазақстанда салу да ғажап емес. Жалпы бұл сапар мен үшін табысты болды, себебі ұйымдастырушылар тарапынан қызықты ұсыныс түсті. Илон Маск супермен болса, маған қарап супервумен дизайнын жасайтын болады. Осыған орай біз келіссөздер жүргізіп жатырмыз. Сіз жуырда әлемнің ең бай адамдарының қатарына қосылдыңыз. Forbes Азия сізді өзінің тізіміне іліктірді. Жалпы сол жайлы айта кетсеңіз. Мен кішкентай кезімде Forbes журналының директор боламын дегенді жиі айтатын едім. Бүгінде сол өзім армандаған журнал мені Азия бойынша 30 жасқа дейінгі ең табысты жандар қатарына қосып отыр. Оның үстіне медиа саласы бойынша өте қуаныштымын және бұл қазіргі жобам ақпараттық портал The Step-тің арқасы деп білем. Жуырда көптеген жаңалығымен қуантамын деп ойлайым. Значит, это не просто так. Расында да әлемді аузына қаратқан өнертапқыш Илон Масктың өзінен осындай керемет ықылас көріп жатқан біздің жастар расында да қуантады. Бағдарламамызды ары қарай жалғастырайық. Әлеуметтік желі арқылы табыс табу заман талабы. Тіпті Инстаграм желісін танымал адамдар қыруар қаражат тауып, байлықтың көзіне айналдырған. Мәселен, Лионель Месси. Әрине білеміз. Түнде ғана түсімде көрдім. Ол инженер десең. Әрине ол футболшы.
оның 115 миллион оқырманы бар. Білесің бе, бая? Енді футболшының бір посттан табатын қаржысын айтамын қазір. Құрметті көрермен, сабырсақтаңыздар, құлап қалмаңыздар. Ең аз дегені 500 мың ақш доллар екен. Бір жай ғана бір пост үшін алады. Ой, не деген ақшалар. Джастин Бибер, бұл жігіттің 109 миллион оқырманы бар. Және әр постына танымал жұлдыз. Жоқ дегенде бар болғаны 630 мың ғана ақш долларын алады. Иә, қаражатты түгендеуді жалғастырайық. Менде де бір ақпарат бар. Селена Гоместі 149 миллион оқырман оқиды. Оның бір реттік табысы 800 мың долларды құрайды. Криштиану Роналду да осы шамада ақша табады екен. Иә, 1 миллион ақш долларын алатын жұлдыз кім білесіздер ме? Америкалық модель, бизнес вумен, белгілі медиа тұлға Кайли Дженнер. Осындай қаражат табады екен. 1 миллион доллар. Енді жай ғана бір пост. Бірақ миллион доллар дейсің ғой. Гүлнұр, енді сіз елдегі шоу-бизнес өкілдерімен көп араласасыз. Неге бұлай айтып жатқаным? Өйткені сол шоу-бизнес өкілдерінің қазіргі таңда Қазақстандағы оқырмандары өте көп. Ең алдыда тұрған кімдер? Әрине, жаңағы біз айтып отырған 630 мың доллар, 1 миллион доллар деген сома бізде жоқ, ондай әзірше. Дегенмен оқырманы көп жұлдыздар қатарында Қайрат Нұртас, Ерке Есмахан, Төреғали Төрәлі, Мәдина Садуақасова, Баян Мақсатқызы, Қарахат Әбілдиналар бар. Тізе берсе өте көп. Иә, ал осы оқырман санын көбейтіп, тұрақты ұстап отырудың жолы қандай? Бұл да арнайы техника, технология және маркетингтерді қажет ететін нәрсе екен. Қандай бағдарламалар бар? Ол туралы келесі бейнематериалда. Қайырлы таң! Әлеуметтік желілер бүгінгі таңда өміріміздің ажырамас бөлігіне айналды. Соның ішінде әлем бойынша Инстаграм желісіне 600 миллион адам тіркелген. Олардың 300 миллионы күнделікті осы желіні қолданатындар. Сонымен қоса бір күнде бүкіл әлем бойынша 95 миллион пост жарық көреді. Айтпақша, солардың қолданушылардың яғни 8% жалған парақшалар. Оқырмандары ең көп 3 парақшаны атап өтейік. Оның алғашқысы Инстаграм желісінің өз парақшасы, онда 264 миллион оқырман бар. Одан кейінгі екінші орында атақты футболист Криштиану Роналду. Оның фолловерлерінің саны 164 миллион. Үздік үштікті 149 миллион оқырман мен атақты актриса, әнші Селена Гомес аяқтап тұр. Ал бүгін біз өздеріңізбен бірге Инстаграм желісіндегі оқырмандардың санын қалай көбейтуге болатындығы туралы бірге талқылаймыз. Ең кең таралған әдіс арнайы бағдарламаны сатып алып өз оқырмандарыңды жинау. Ал бұның құны қанша? Біз интернетте бар ақпараттар бойынша нөмірлерге хабарласып білдік. 20 минут. А если прямо живой подписчик переказал, сколько срок? А у Икюнинг багаса их тоже было, да, есть, да? Я живой подписчик, потому что не на керек. Ларш Ектинг брил. Если просто боты, то вы обратите там брил. В месяц 8 тысяч тенге. За месяц приходит где-то 2, 2500, 3. Ну, это все зависит от вашего аккорда. Один подписчик, один тенге. Иә, біз білген ақпарат бойынша, біздің елде бір оқырманның құны 1-2 тенге шамасында. Одан кейінгі екінші тәсіл таргетинг, яғни көздеген аудиторияңызға өз контентіңізді жарнамалау. Сіз ол үшін парақшаңызға кіріп, промо-акциялар бөліміне өтесіз. Жарнамалайтын суретіңізді таңдайсыз, әрмен қарай өзіңізге қажет аудиторияны көрсетесіз. Сосын бюджет пен мерзімді нақтылайсыз. Ең көп ақы ол 1000 доллар. 30 күнде 30 000 доллар төлеп 5 миллион 600 000 фолловер жинау мүмкіндігіңіз бар.
Ал үшінші түрі түрлі конкурстар ойнату. Сіздің ұтысыңыз қаншалықты қымбат болған сайын оқырмандарды қызықтыра түседі. Мысалы, жақында ғана ресейлік жұлдыз Гусейн Гасанов қып-қызыл Гелендваген ойнатып, қысқа уақыттың ішінде өз оқырмандарын 5 миллионға көбейтті. Ал бұл жөнінде СММ мамандары не дейді? 2017 жылы әлеуметтік желілер енді кеңінен қолданыла бастағанда ешкім оның маңыздылығын түсіне қоймады. Сол кезден бері статистикада біраз өсті. Арнайы бағдарламаны сатып алу ең оңай жолы болғанымен, ондағы оқырмандар саны белгілі уақыттан соң азайып кетуі де мүмкін. Себебі олар шынайы адамдар емес, қазір мұны бәрі түсінеді. Шынайы оқырмандарды жинау үшін бірнеше парақшаларды жүргізіп отырған Наргиздің кеңестерін жазып алыңыз. Бүгінгі таңда өзекті тақырыпты алып, оны өз контентіңізге ыңғайлап ұсынсаңыз, вирусты жолмен тарап кетеді. Бөтен адам парақшаңызға кірсе, 3-5, ұзағымен 7 секундтың ішінде қызықтырып әкету керек. Сол үшін де профайлдың дұрыс әсемделуі маңызды. Өз суреттеріңізді көбірек жариялаңыз. Сонда аккаунтыңыз шынайы көрінеді. Эмоция қашанда сұранысқа ие. Я, біздің оқырман сандарымызды бір түгендеп алайықшы. Сіз сенікі қанша, Ирина? Менікі 170 мыңнан асады. Ішінде жаңағыдай ақшаға сатып алған оқырмандар жоқ шығар, иә? Жоқ, менде. Ондай жоқ. Ал бүгінгі Оразымбетованың оқырмандары 1 200 000, солай ғой, иә? 1 200 000 ғана. Жаңағы бейнесюжеттегі логикаға сәйкес келтірсек, ол 1 200 000 теңге ақша, өйткені бір оқырманның бағасы 1 теңге деп жаңа айтып жатыр. Бірақ ол таргетингтің бағасы, қымбатты көрермен. Ал осы оқырманды жинаудың ең бір дұрыс жолы ол шынайылық сияқты. Әрине. Шынайы болған жерде, иә, жақындарың жаныңда болады. Иә, біздің сымбаттың жасаған бейне өзігі сіздерге пайдалы болды деген ойдамыз. Құрметті көрермен, бізбен бірге болыңыздар. Тағы да қызықты дүниелеріміз алда сіздерді күтеді. Дәл қазір бізде шағнаңдатпа. Құрметті көрермен, 24 сәуір таңғы сағат 8-ден 7 минут кетті. Біз сіздермен біргеміз. Ұлттық арна қосулы болсын. Бағдарламамызды ақпаратпен жалғайық. 22 сәуір Нұрсұлтан қаласындағы Ұлттық академиялық кітапханада Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары, ассамблея хатшылығының меңгерушісі Жансейіт Түймебаевтың қатысуымен мемлекеттік тіл келісім мен бірліктің негізі атты жиын өтті. Іс-шара барысында мемлекеттік тілді оқыту және дамытуға, латын жазуына көшуге бағытталған жобалар таныстырылды. Сиқырлы әріптер мен сөздер әлеміне кешенді негізінде мектеп жасына дейінгі балаларға қазақ тілін үйрету және мемлекеттік тілді қолдану аясын кеңейту жайында сөз қозғалды. Шараға ассамблея мүшелері, ғалымдар, филологтар және ұстаздар қатысып, мемлекеттік тілдің қолданыс аясын кеңейтуге бағытталған жобаларды таныстырды. Менің ойым өзім біздің қоғамның алдында тұрған ең күрделі, ең керек шешуге керек мәселесі бұл елдің біріктілігі. Бір тілде сөйлеуіміз керек. Сонда мәмлеге менде қазақша оқиым, қазақша сөйлеймін, қазақша үйренем деген адамдар келеді. Бір жағынан біз тіл үйренудеміз, екінші жағынан осы елді біріктіру, бір мәмлеге келтіру бәрімізді. Орыс тілді, қазақ тілді. Біздің баспа балаларға арналған көркем әдебиет, онымен қоса балабақша жүйесіне арналған оқу әдістемелік кешендерді даярлайды. Балалар кішкентай бүлдіршін жасынан бастап, емін-еркін үш тілде қалай сөйлеуге болады, соны біз толығымен жасап көрсетеміз. Кешенде қайта-қайта айтып тұрған себебім, біздің кешендердің ішіне міндетті түрде оқулықтар кіреді, одан басқа плакаттар топтамасы, балаларға арналған жұмыс дәптерлер, қосымша неше түрлі үстел-үсті дидактикалық ойындар, мультипликациялық фильмдер. Еліміз үшін биыл жауапты кезең. Ел тарихында саяси өзгерістер орын алған жыл. 9 маусым күні ел болып, тәуелсіз еліміздің басшысын сайлаймыз. Осыған орай кеше Нұр Отан партиясының кезектен тыс съезді өтті. Партия төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев алда өтетін кезектен тыс сайлауда азаматтардың дұрыс таңдау жасайтынына сенім білдірді. Маңызды кезеңде халқымыз береке бірлік танытып, жаңа басшылықтың халық мүддесі үшін жұмыс істейтініне сенетінін айтты.
Сондай ақ елбасы Нұр Отан партиясының атынан Қазақстан Республикасының президенттігіне үміткер ретінде Қасым Жомарт Тоқаевтың кандидатурасын ұсынды. Нұр Отан партиясы жетекші саяси партия ретінде өзінің мәртебесін күшейту керектігі тапсырылды. Сізге әр өңірден делегаттар, депутаттар, еліміздің белсенді жастары мен бақ өкілдері қатысты. 200-ге жуық журналист тікелей эфирде хабар таратты. Алқалы жиында ел дамуына қажетті маңызды қадамдар атап өтіліп, өткенге шолу жасалды. Және елбасы өзінің өкілеттілігін тоқтату жөніндегі сұраққа мен саналы шешім жасадым. Ондай шешімдер бір күнде қабылданбайды. Бір айда өте аз. Мен осы шешімге бірнеше жыл дайындалдым. Құпиясын ашсам, 3 жылдан астам уақыт дайындалдым. Бәрін жан-жақты зерделедім, болашақты бағамдап, өткенді сараладым. Серіктестеріме, кадрларға зер салдым. Осы уақытқа дейін бәрін тәрбиелеп, әрбіреуіне сенім арттым. Сөйтіп осындай шешімге келдім. Осы шешім дұрыс деп білем. Мен осы уақытқа дейін халықтың сенімін ақтасам, мен бақытты адаммын. Бақытты саясаткермін деп түйіндеді. Шара соңында елбасымен қатар көпшіліктің де көзіне жас келді. Тәуелсіз еліміздің тағы бір жаңа дәуірге аяқ басуы деп қабылдадық. Болашағымызға сендік, егемендігіміз мәңгілік тұғырлы болғай. Расында да біздің тәуелсіздігіміз мәңгі болса, оны ұстап тұру жастардың қолында екенін біздің елбасымыз әрдайым айтып отыратын. Расында да бізге артылар сенім, бізге артылар үміт өте көп. Бізде шағын аңдатпа, құрметті көрермен, одан кейін ақпарат ары қарай жалғасады. Қайырлы таң, құрметті көрермен, тікелей эфирде Таңшолпан. Бүгін сейсенбі сәттілік пен жақсылыққа толы болсын деген тілекпен біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Дәл қазір бізде ненің кезегі келіп тұр, қыздар, өздерің айтыңдаршы. Дәл қазір біз сергектікпен мықты денсаулықтың кепілі таңғы жаттығуға кезек бергіміз келіп отыр. Бүгінгі жаттығу ерекше болмақ, себебі біздің студияда Гүлнұр және Гүлнұрдың тағы да тосын сыйы бар. Қыздар, рахмет әріптестер. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Эфирге жаңадан бізге экран алдында жаңадан қосылып отырған көрермендерге тағы да қайырлы таң дейміз. Бізде қонақта бүгін зумба фитнес жаттықтырушысы Луна Берікова. Және таңмен таласа, баршаңызды жаттығу жасауға шақыратын Кеңесова Зарина. Ал енді біз бүгін, қайырлы таң Луна, бүгін біз қандай жаттығу жасаймыз, өзіңіз көрсетсеңіз, біз қайталауға дайынбыз. Рахмет, қайырлы таң, құрметті көрермендер. Біз дене шынықтыратын жаттығу жасаймыз. Егер сіз сұлу, әдемі болуыңыз келсе, бізбен бірге таңғы жаттығуға қосылыңыздар. Жақсы. Олай болса, біз кеттік бастаймыз. Кеттік. Бастайық. Зумба фитнес. Зумба фитнес. Қолдарыңызды қосамыз. Зумба фитнес. Степте. Қайталаймыз. Оң қолыңыз, сол қолыңыз. Тағы да бір рет қайталаймыз. Степке шығып, орныңызда. Керемет. Орныңызда қол жасаңыз, және де қайталаймыз. Қайтадан, керемет. Степке шығып, орныңызда қозғаламыз. Қайталаймыз бәрін. Керемет. Керемет. Рахмет, рахмет, керемет. Қыздар, көп-көп рахмет. Расында да бұл жаттығу емес, бұны би деп айтар едік.
Экран алдындағы көрерменде бір билеп бой жазып алған шығар. Ендеше, құрметті көрермен, біз Елорда төрінен Алматыға кезек беретін кезіміз келіп қалыпты. Қыздар, сіздерге көп-көп рахмет. Таңмен таласып, біздің көрерменге керемет әсемдік сыйлап жатқандар. Рахмет, жау. Я, құрметті көрермен, біз бағдарламамызды ары қарай дәл қазір Алматы төрінен жалғаймыз. Рахмет. Таулы аймаққа сөз кезегін бергенге дейін қымбатты көрермен, біз де Астана төрінен әр таңды өздеріңізбен бірге қарсы алатынымызды тағы да естеріңізге салайық. 75-72-22 біздің байланыс нөміріміз. Астана қаласы, елордамыздың коды 71-72. Қаласаңыз бізге хабарласып, көңіл күйіңізбен бөліссеңіз болады. Біз қуанамыз, әрбір көрерменіміз біз үшін қымбат. Сіздермен тікелей эфирде танысқанымыздың өзі біз үшін қуаныш. Иә, бүгін күні сәрсенбі, қазір біз алматылық әріптестерімізге кезек берейік. Қайырлы таң, Маржан, Аян. Сәлем, Алматы. Алматы. Рахмет, әріптестер, күндеріңіз сәтті өтсін. Қайырлы таң, арайлы таңнан үлкен несібе күтетін қазақ елі. Берекелі таңда баршаңызға тек жақсы көңіл күй тілейміз. Ассалаумағалейкум, алаш жұрты. Таң нұрлы болсын. Ерте тұрған елдің ырысы молынан болмақ. Ендеше таңмен тұрып алдына шайын алған, жұмысқа баруға дайындалып жатқан және ұлттық арнаны қосып таң шолпанды көріп отырған жандарға күн сәтті өтсін дейміз. Ерте тұрған адамның бір артықшылығы алдағы күніне жақсы жоспар құралады және уақытын тиімді пайдаланады, солай емес пе? Өте, өте дұрыс айтасыз. Бұл орайда Марк Аврелий, таңертең ерте тұрсаңыз көп нәрсені жаңадан бастауға мол мүмкіндік аласыз дейді. Сондықтан бүгінгі мүмкіндіктеріңізді жіберіп алмаңыздар. Ендеше таңғы ұйқымызды ашып, күнді позитивті өткізу үшін тамаша бір ән тыңдасақ. Әрине, жігіттер тобы, сен мені кінәлама. Қабыл алыңыздар. Көзге ұқсаған көктем еді, түсініксіз кеткен едің. Жүрегіңнен өшірдің бе, хат жазбайсың.
Бағдарламамызға қосылған көрермендер болса, қайырлы таң дейміз. Хабарымызды жалғастырамыз. 19 сәуір күні Алматыда парктер шеруі 2019 акциясы өтті. Іле Алатау мемлекеттік ұлттық табиғи паркі ұйымдастырған шарада Алматы облыстық ұлттық табиғи парктер мен табиғи қорықтарының басшылары бас қосып, табиғатты қорғау мәселелерін ортаға салды. Өзара тәжірибе алмасу жайында кеңесіп, қоғамдық бірлестіктер мен жоғарғы оқу орындарының өкілдерінің сауалдарына жауап берді. Жылда өтетін дәстүрлі акцияның мақсаты ерекше қорғаудағы табиғи аумақтардың өзекті мәселелеріне қоғамның назарын аударту, отандастарды табиғатты аялауға шақыру. Басты мақсаты бұқаралық халықтың назарын осы табиғатты қорғауға бұру. Бірінші құстар күні дейміз. Кей жағдайда жай халықтар білмейді, құстар ұшып атыр. Оның жаңағы ол қалай ұшып атыр? Оның жаңағы қонатын жері қалай, мекендейтін жері қалай, о жерде жаңағы қасақа аңшылар бар ма, сондай мәселелер. Біздер үлкен жұмыс жоспарлап отырмыз. Мәлімбай қылқан жапырақты, мәлімбай қайың өсіру, таудағы майысық қалған, не болмаса жаңағы орында өсіп тұрған бір себептермен жойылып кеткен ағаштардың орнына әдемілеп отыру, жаңа жерлерге отырғызу, оны суғару мәселесі бәрі жақсы жолға қойылған. Және де біз мынау ұлттық парктердің бастапқы мақсаты біздің мамандар бұл жүйеге өте жақсы білгендіктен бұқара халықты тарту табиғатты қорғауға. Жыл сайын өткізілетін парктер шеруі еліміздегі табиғаты керемет өңірлерді мемлекеттік парктер мен қорықтарды қорғау мақсатында ұйымдастырылады. Бұл дәстүрлі шара, сондықтан оны өткізуде тек ұйымдастырушылар ғана емес, әрбір азамат ат салса нұр үстіне нұр болар еді. Дұрыс айтасыз, табиғатты қорғау бәрімізге ортақ міндет. Осы ретте айта кету керек, театрда фестиваль өз мәресіне жетті. Ендеше осы жайында әзірленген бейне үзікке кезек берсек. Қарашаңырақ 2019 театр фестивалінде биыл мерейтойлары аталып өтіп жатқан Елубай Өмірзақов, Қапан Батыров, Шәкен Айманов, Таңат Жайлыбеков, Уайс Сұлтанғазиндердің де есімі ұлықталмақ. Фестиваль барысында өнермен ерекше көзге түскен актерларға осы тұлғалардың атындағы арнайы жүлде табыс етіледі. Мұхтар Әуезов атындағы академиялық драма театрында ширек ғасырға жуық өткізіліп келе жатқан фестивальді актерлар ғана емес, көрермен де асыға күтеді. Бір жылдың көлемінде сахналанған жаңа туындылар және режиссерлер мен актерлердің еңбегі бағаланады. Сахна өнеріне тер төгіп, ізі қалған тұлғаларды еске алу мәдени шараның басты ұстанымы. Биылғы жаңалық фестивальдің атауы өзгерген. Бүкіл қазақ біледі, бұл қазақ өнерінің қара шаңырағы Әуезов театры болған екен. Қара шаңырақ деген аттың иесі осы театр. Құқық бізде, оны әрине біз халыққа насихаттау керекпіз. Қара шаңырақ екен, сонымен қатар қара деген сөздің қазақта қасиетті сөз, шаңырақ деген сөздің қасиетін елдің бәрі біледі. Сол бүкіл қазақ өнерінің қара шаңырағы болған екен. Қара шаңырақ 2019 фестивалінің атын өзгертіп отырмыз. КСРО халық әртісі Асанәлі Әшімов бастаған қазылар алқасы 4 жаңа қойылымды талқылап бағалады. Антон Чеховтың Сүйікті менің ағатайым, Шыңғыс Айтматовтың Ғасырдан да ұзақ күн, Лев Толстойдың Анна Каренина, Бақыт Беделханның Ұлым саған айтам шығармалары осы маусымда көрермен назарына ұсынылған спектакльдер. Театр сүйер қауымды ғажайып сәттермен қуантып, ал актерлерге ерекше шабыт сыйлаған фестиваль 4-ші күні мәреге жетті. Сол актерлердің сырттарынан білетін, кино арқылы білетін сахнада ұстауы бөлек. Кинода монтаж құрама арқылы көрерменнің ішін пыстырмайсың ғой, сахнада жүріп өзін магнит ретінде көрермендегі залды өзіне тартып ұстай білу паузада. Міне осы аталған актерларым алдынан шығып мен кәдімгідей қуанды. Сахналық ғұмыр жүлдесі Қазақстан Республикасының халық әртісі Сәбит Оразбаев бастаған театр ардагерлеріне берілсе, үміт жүлдесі Анна Каренина қойылымындағы Алексей Вронский рөлі үшін жас актер Нұрғиса Қуанышбайұлына тапсырылды. Бірқатар актер көрермен көзайымы үздік эпизод аталымдары бойынша марапатқа ие болды. Сондай ақ фестивальде өмірден ерте кеткен Наз Жекенова мен Шалқар Үркімбаев атындағы жүлделер тағайындалып, оны марқұмдардың арнайы шақырылған туыстары табыс етті. Шалқар аға деп бір күн есіктің алдында тұрмыз. Осы қалай сахнаға шығасыз, биді бірден қағылып ойнай бересіз. Түсем Оксайдат, Қалжындабай, Елжан,
адамның ішкі пластикасы болады. Сол ішкі пластикасы мақты адамдар сахнаға да спортқа бейін болады деп әзілдеп бір айтқаны бар еді. Шынында да ол кісінің ішіндегі органикасы, пластикасы, дауысы, поэзия, өлең оқығанда жаныңды елжіретіп жіберетін. Шалғар ағамыздың жас кеткені өкінішті. Бізге сол кісінің енді жақсы образдарын берсін, сол кісінің адалдығын берсін деп ойлаймыз енді. Биыл мерейтойлары өтіп жатқан сахна саңлақтары Елубай Өмірзақов, Қапан Бадыров, Шәкен Айманов, Таңат Жайлыбеков, Уайыс Сұлтанғазин атындағы жүлделер жаңа қойылымдарда көзге түскен актерларға берілді. Сонымен қатар, әдеттегідей екінші пландағы ер және әйел бейнесі, үздік ер және әйел адам бейнесі, үздік режиссура аталымдары бойынша жүйріктер марапатталды. Иә, барша марапат иелерін құттықтаймыз. Ғабит Мүсіреп айтқандай, хас сұлудың көз жасындай мөлдір өнер театр дейді. Құрметті көрермен, сіздерді міндетті түрде театрға шақырамыз. Келіңіздер, театрға барыңыздар. Қазір әдемі-әдемі қойылымдарды көрулеріңізге болады. Иә, бүгін айтқандай қобыланды спектаклі бар. Ендеше барша көрермендер шақырамыз. Жақсы, ал қазір ұлттық арнада шағын аңдатпа, арнамыздан алыстамаңыздар. Келе эфирде Таңшолпан хабарымызды жалғастырамыз. Бүгін Алматы студиясында қонақта тұрғын үй құрылыс жинақ банкі сату және аймақтарды дамыту департамент директорының орынбасары Мақсат Нұрланұлы. Қайырлы таң, қош келдіңіз студиямызға. Мақсат Нұрланұлы, биыл жастар жылы, осыған байланысты отбасылық пакеттің деп, жастарға берері қандай, қандай мүмкіндіктер береді? Сұрағыңыз өте орынды екен. Қайырлы таң, қазақ елі. Биыл үстіміздегі жылы елбасы айтқандай жастар жылы болып белгіленді. Осыған байланысты банкта отбасылық пакет атты осындай продукт бар. Соған байланысты әр ол жаңағы отбасылық пакеттің артықшылығы үйдегі бүлдіршіндерге де қазірден бастап жинақтау шотын ашып, кәмелет жасқа толғанша дейін олардың жаңағы үй алам дегенін алғашқы жарнасын жинау мүмкіншілігі. Демек, қазірден бастап 18 жасқа толғанша дейін әр бүлдіршіндегі үйдің балаларға шот ашып жинақтай бастау осыны отбасылық пакет деп аталады. Оның ең басты айырмашылығы, бәріңіз білетінде Қазақстан тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде әр салымшыға мемлекеттік сыйақы беріледі. Ол мемлекеттік сыйақының көлемі 20%, 500 айлық 200 айлық есептік көрсеткіштен 20% беріледі. Ол демек үстіміздегі жылы 101 мың теңгені құрап отыр. Демек, мемлекет әр салымшыға 101 мың теңгеге дейін ақша көлемін береді. Осы отбасылық пакеттің ең басты тиімділігі әр отбасының мүшесі осы максималды мемлекеттік сыйақы алу мүмкіншілігі. Демек, жанұяңызда 4 адам шот ашып жинақтаған болса, онда әр семья мүшесі 101 мың теңгеге дейін мемлекеттен көмек ала алады. Жылына? Жыл сайын. Я, ал Нұрлы жер бағдарламасының аясында қанша отбасы үйлі болды? Нұрлы жер бағдарламасының аясында осы бағдарлама жұмыс істегеннен бастап 2016 соңынан бастап бүгінгі таңға дейін 15400-ден астам отбасы өзінің пәтер кілттерін алған болатын. Былтырғы жылдың өзінде 9000 отбасы осы пәтер кілтіне ие болды. Үстіміздегі жылдың 3 айында 1 сәуірге дейін Қазақстан тұрғын үй құрылыс жинақ банкі 8800 несие берген болатын, оның 2300-і осы нұрлы жер бағдарламасы бойынша. Демек, шамамен 30% осы мемлекеттік бағдарламаны жүзеге асырып отыр. Ал жалпы осы бағдарламаның аясында үй алу үшін қандай шарттары бар? Тағы бір айтып өтсеңіз. Мемлекеттік бағдарламасында нұрлы жер бағдарламасы бойынша үй алу үшін келесі шарттар бар. Ол жаңағы Қазақстан Республикасының азаматы немесе оралман статусы азамат болу керек. Өзінің атында және семья мүшелерінде үй болмау керек, және де тіркеу болу керек. Алматы мен Астана қаласында кем дегенде 2 жыл тіркеу болу керек міндетті түрде. Бұл бағдарламаға қатысу үшін банктің отделениесіне келмей-ақ баспана KZ порталы бар, ол жұмыс істеп тұр. Сол порталға кіріп, өзіңізге тиесілі қаланы таңдай отырып, жаңағы сол объектілерге өзіңіздің сұранысыңызды бере аласыз. Ол сұраныстан мысал ретінде бір мысал келтірсек, осы нұрлы жер бағдарламасы бойынша Алматы мен Астана қалаларында әр пәтер шаршы метрі 180 мың теңгеге дейін салынады. Басқа өңірлерде 140 мың теңгеге. Сонда Алматы қаласында мысал ретінде шамамен бір
бір бөлмелі пәтердің құны шамамен 8 миллион теңге. Осы 8 миллион теңгеге егер де сіз несие алатын болсаңыз, ең алғашқы жарнасы 20%, демек 2 миллион теңгеңізді өзіңіз салу керек, немесе ай сайын жинау керек. Содан кейін ай сайынғы төлемі 42500 теңгеден алғашқы 8 жыл төлейсіз, қалған 11 жылын 27 мың теңгеден төле аласыз. Ал уақытынан бұрын төлеуге бола ма мысалы? Иә, әрине болады, оған ешқандай банк шектеу қоймайды. Несие алғаннан кейін жаңағыдай егер де қаражаттарыңыз болса, толықтай немесе бөліп төліп бітіріп тастауға болады. Енді айталық делік, менің айлығым 150 мың теңге, иә? Оған қоса мысалы баланың балабақшасы бар, жолым бар, одан кейін азық-түлік бар. Енді баланың қажетін айтпағанда, мен мысалы осы ақшамен үй ала аламын ба? Ол үшін мен неше құюым керек? Әрине, жаңағыдай мысал келтіргенде, 150 мың теңгеден жаңағы банк есептеген кезде 15 айлық есептік көрсеткіш, демек өзіңізге жаңа балаңызға 38 мың теңгеден шегеріп қойып, жаңа қалғанына несие аласыз. Демек 150 мың теңгенің ай сайын 42 мың теңгеден салу мүмкіншілігіңіз болса, сіз жаңағы максималды мемлекеттік сыйақыны аласыз, және де алғашқы жарна 2 миллион теңгені шамамен 3-4 жылдың ішінде өзіңіз жинайсыз. Содан кейінгі алатын несиенің мөлшерлемесі ай сайын төлемі жаңағыдай 42500 теңгеден аспайды. Неше жыл бойы? 42500, мысалы ретінде 42500-ден бір бөлмелі пәтерге жаңа үміткер болсаңыз, 42500-ден алғашқы 8 жыл төлейсіз, содан кейін 27500 теңгеден қалған 11 жылын төлейсіз. Демек, максималды срок жаңағыдай 19 жылға есептелген. Жақсы. Хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қоссақ. Қайырлы таң. Қайырлы таң, Маржан. Сәлеметсіз бе? Студия қонағына сұрағым бар еді. Жақсы. Жұлстройбанктен мен қанша жылға бері жинап жатқан ақшам бар еді. Жеткілікті де ақшам. Бірақ осы таяуда ғана бір конкурстан өттім. Неге өте алмай қалған себебім, ұялмай қалған себебім. Үйдегі прописка, менің пропискам, қалалық прописка осы Алматы қаласында 2 жылға жетпей қалды. Сол прописка 2 жылға жетпеген үшін ғана мен үй алмадым. Әйтпесе, барлық мендегі сол қандай ережелері бар, соның бәрі орындалды. Ақшам да, айлығым да жеткілікті болды. Ал осы прописканың несі болмай ма, міндетті түрде 2 жыл болу керек па, соны ұзарт немесе қысқартуға болмай ма уақытын? Осы Алматы қаласында енді үйім жоқ болып тұрып, пропискада болу мүмкін емес қой айтқанда. Но прописка міндетті түрде осы 2 жылдық деген прописканы алып тастаса қалай болады? Мүмкіндік бола ма ондай жасауға? Иә, сұрағыңыз түсінікті, рахмет хабарласқаныңызға. Сұрағыңыз өте орынды екен. Иә, тіркеу мәселесі шынында да қазір өте бір түйткілді мәселе. Егер ода қалада тіркеу болмаса, қалай үй алады? Бұл сұрақ бойынша банк бөлімшелеріне көптеген жаңадай клиенттеріміз келіп сұрап жатады. Өйткені Нұрлы жер бағдарламасының бұл шарттары, ол бұл мемлекет белгілеген Нұрлы жер бағдарламасының шарттары, бұл шектеу тек Алматы мен Астана қаласында, қалған қалаларында, мысалы Алматы облысында, жаңадай басқа да өңірлерде бұндай шектеу болмайды. Демек, 2 жыл тіркеу міндетті емес. Жақсы, енді бұл шарттарға қандай да бір өзгеріс енгізуге бола ма, жалпы бұл қарастырылып жатыр ма дейді? Біз өзіміздің ұсынысымызды айтып жатырмыз да, өйткені көптеген жаңағы клиенттер осындай сұрақ бойынша хабарласады. Енді болашақта мүмкін өзгертулер болатын шығар. Енді Мақсат мырза, 2%-дық мөлшерлемемен көп балалы аналар, одан кейін мүгедек баласы бар аналар, жалғыз басты аналарға арналған, жалпы сондай отбасыларға арналған бағдарлама қашан іске асады? Бұл бағдарлама қазір Алматы қаласында бақытты отбасы бағдарламасы іске қосылған болатын. Бұл жергілікті бюджеттен бөлінген қаражаттың арқасында қазір Алматы қаласының көп балалы, жаңағы мүгедегі бар отбасы мүшелері және толық емес семья жанұя дейміз ғой, сондай қатардағы азаматтар қазір 2%-мен несие алып жатыр, және бұл мемлекеттік бағдарлама ол жаңағыдай республика көлемінде жақын арада іске қосылып, уже жаңағыдай 2%-мен несиелендіру басталады. Бұл жаңағы жаңа нарық, демек жаңа үйлер мен екінші нарықтағы үйлерге қатысты болады. Бұйырса, сонда нақты қандай уақытқа жоспарланып отыр? Бұл енді жақын арада осы үстімізде келесі айдың көлемінде іске қосылуға әбден мүмкін. Жақсы. Енді кеңесшілерге байланысты сұрақ қойсам, жалпы мысалы жұмыстан шалмайтындай жағдай болса, осылай кеңесшілердің қызметін, яғни банктың қызметін қалай пайдалануға болады? Ол жағы қарастырылған ба?
Я біз әрине қарастырғанбыз, өткені әр азамат азаннан кешкі уақытқа дейін жұмыста болады, шығу мүмкіншілігі болмайды, үй алу мәселесі ол өзекті мәселе болғандықтан кейін банкта кеңесшілер тобы бар. Ол кеңесшілер тобын сіз өздеріңіз банктің сайтына кіріп, өзіңіздің қалаңызды таңдап, жаңа кез келген кеңесшіге хабарласып, жұмыс орнына шақырып, жаңа ол келіп, сіздерге түсіндіріп, есептеулер жүргізіп, банктің барлық жаңағы шарттары туралы түсіндіріп айтып береді. Және де сол банктің сайтына кірсеңіз, әр кеңесшінің өзінің рейтингі болады, қанша жұлдызды жаңағы кеңесшіңіз өзіңіз таңдап, жаңағыдай хабарласып, керек сұрақтарыңызға жауап алсаңыз болады. Жақсы, хабарласқан көрменді байланысқа қосайық. Алматы қаласынан Дамиля. Сәлеметсіз бе, қайырлы таң. Менің мүгедек балам бар, осы жылстрой дербанкте сіздерде сондай мүгедек баласыларға үй берілу жағы жеңілдіктер бар ма? Негізі арендное жилье бойынша кезекте тұрмын, бірақ кезегімнің әзір келетін түрі жоқ. Ал қосымша жылстрой дербанкке ақша жинап жатырмын. Жеңілдіктер болады ма, сол туралы білгім келеді, үй алу мүмкіндігі бар ма менде? Жақсы. Бұл жайында қазір ғана айтып өттік, бірақ толықтырып кетсеңіз болады. Иә, сұрағыңыз өте орынды екен. Жаңада айтып кеткенде, Алматы қаласында ол жергілікті атқарушы органнан жаңағыдай бюджет бөлініп, қазір Алматы қаласының толық емес жаңа мүгедегі бар балалар отбасылы 2%-бен жаңағы кредит несие алып жатыр. Басқа өңірлерде ол алдымыздағы уақытта жақын арада іске қосылады. Жақсы. Келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Қадірлі көрермендер, тағы бір рет таныстырып өтейік. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі сату және аймақтар дамыту департамент директорының орынбасары Мақсат Нұрланұлы Тұрғынбек бүгін Таңшолпанда сұхбат берді. Келгеніңізге алғысымызды білдіреміз, жұмысыңызға табыс тілейміз. Ал қазір елордалық әріптестеріме сөз кезегін беремін. Әріптестер. Иә, рахмет Маржан. Құрметті көрермен, біз бағдарламамызды ары қарай елорда төрінен жалғастырамыз. Жануарлар әлеміндегі қызықты ақпаратқа құлақ салыңыздар. Американың Мичиган штатының тұрғыны Рассел Реом сирек кездесетін ақ елікті видеоға түсірді. Бүгінгі күні өте сирек кездесетін жануар Брайтон ауылының маңынан кездескен. Бүгінгі күні ақ еліктердің әлем бойынша саны саусақпен санарлық қана, және мамандар ақ альбиностың жоғалып кеткеніне қапалы. Ал мына видео көпшілікті қайран қалдырғаны рас. Иә, өте әдемі жануар, қарап көзің сүйсіне. Табиғаттың тағы бір әдемі жәндігі көбелектердің қалай қоректенетіні жайлы видео пайда болды. Бұл Амазона орманындағы көбелектердің видеосы. Жәндіктер тасбақаның көз жасын ішеді. Иә, расында да бұл қызық. Ағзаны қажетті минералдар мен тұзға толтырады екен. Сол арқылы көбелектер жұмыртқа тастап көбейеді дейді. Иә, тіршіліктің тылсымы өте көп. Иә, расымен де таң қалдырарлық ерекше кадрлар екен. Қымбатты көрермен, әзірге келіп түскен ақпараттар легі осындай, ал біз өздеріңізге жақсы көңіл күй тілеп, әсем ән жолдаймыз. Жаным маған сөйлемейсің, төмен қарап күлімдейсің, келдемейсің, кеттемейсің, неге сонша өкпелейсің, кінәлап мені тұрғандай, көз жанарың
Қымбатты көрермен, тікелей эфирде таң шолпан. Өздеріңізді жақсы білесіздер, елімізде елеулі тарихи оқиғалар болып жатыр. 22 сәуір күні Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев және Корея Республикасының президенті Мун Джин Мырзаның кездесу өтті. Ал ол туралы біз Қазақстандағы Корея елінің төтенше және өкілетті елшісі Ким Дэсик Мырзамен әңгімелескен едік. Ендеше келесі сұхбатқа назар салыңыздар. Таң жарық болсын, қымбатты көрермен. Бүгін біз Қазақстандағы Оңтүстік Кореядамыз. Иә, дәл осы елшіліктің ресми ашылу салтанаты әлі болған жоқ. Дегенмен алғашқы қонақтарының бірі ол ұлттық арна және Таңшолпан бағдарламасы. Ендеше елші мырзамен кездесейік. Аньхасео. Аньхасео. Құтты болсын. Шашу. Рахмет, рахмет, рахмет. Рахмет. Амансыз. Иә. Бұл тәттілердің бәрі сізге. Екі жыл бойы елшілік ғимараты салынып, міне құрылыс аяқталып жатыр. Жаңа ғимаратта жаңаша серпінмен екі ел арасындағы қарым-қатынасты нығайтуға жұмыс істеуге әзірміз. Енді біз үшін де, біздің көрермендеріміз үшін де қызық болып жатқан шығар, шағын ғана экскурсия болса. Иә, расымен де ең маңызды жұмыстар, ең маңызды шешімдер осы ғимараттың ішінде қабылданатыны белгілі болып жатыр. Қазір ең негізгі жобалар қандай? Шынменде биылғы жыл біз үшін өте маңызды. Біріншіден жаңа ғимаратымызға көшіп жатырмыз. Қазақ елімен стратегиялық ынтымақтастық құрғанымызға 10 жыл толып отыр. Және ең ауқымдысы Оңтүстік Кореяның президенті Мун Джейн Мырзаның Қазақстанға сапары. Қазіргі таңда президенттің солтүстік экономикалық ынтымақтастығы бағдарламасы кеңінен іске асып жатыр. Аталмыш бағдарлама Қазақстан 2050 стратегиясымен үйлесіп, IT сала, диджитал, индустриалды революция, медицина, денсаулық сақтау, смарт-сити сынды тақырыптар басты назарға алынады. Кез келген ұлтты ерекшелейтін нәрсе ол әрине салт-дәстүрлері, өнері, тарихы, мәдениеті. Енді Оңтүстік Корея алдыңғы қатарлы елдердің бірі, технология жағынан да өзіңіз атап жүрген көптеген факторлар жағынан да және әрине мәдениет. Енді бұл жаңа су жаңа ғимараттың дизайнын да байқауға болады. Бір жағынан заманауи болса да, екінші жағынан мынандай әдемі дәстүрлі элементтерді де қосқан екенсіздер. Дұрыс айтасыз, ғимараттың құрылысын бастаған кезде мәдениетімізбен заманауи дизайнды ұштастырып жасаймыз деп келістік. Мәселен, осы қонақ бөлмені ұлттық ханджи қағазымен әрледік. Бұл табиғи өнім, сондықтан ерекше көрінеді. Қызық деректі айта кетейін. Кореяда екі жас үйленгенде бөлмелерінің терезесін осы қағаздан жасайды. Ауылдың адамдары келіп, қағазды солап, тесіп, жастарды аңдып тұрады. Ғимарат орталық мешіт Шабыт университеті ұлттық музейдің жанында орналасқан. Жалпы айтқанда бұл болашақ дипломатиялық қалашықтың мекені болмақ. Жанымызда тағы Малайзия, Беларусь мемлекеттері ғимарат құрылысын бастап кетті. Сонымен қымбатты көрермен, виза алған жоқпын, ұшаққа билет алған жоқпын, ақшаны үнемдедім, бірақ Оңтүстік Кореяға келдім. Осындай керемет шуақты күнде өзіңізбен тамаша әдемі бақта тұрған кезде шығармашылық туралы әңгіме қозғағым келіп кетті. Расымен де сіздің көптеген еңбектеріңіз бар екендігін білем. Қазір уақыт тауып жүрсіз бе? Не жазып жүрсіз? Кітапты қатты жақсы көремін, ал қолым босап жатса өлең жазған ұнатамын. Әрине кәсіби жазушы емеспін, сонда да қиялыма ерік беріп жазып отыратыным бар. Табысты, қандай да бір жетістікке жеткен азаматтардың негізгі бір ұстанымдары, ережелері болады. Қазір көптеген бестселлер кітаптарды қарайтын болсақ, табыс сырымен бөлісетін авторлар таңғы әдеттер туралы жазады. Таңертең ерте тұру керек, немесе күнді неден бастау керек деген сияқты. Сіздің өзіңіздің жеке ережеңіз немесе дәстүріңіз бар ма? Күнді қалай бастау керек?
Бұл жеке өмірге қатысты болуы мүмкін. Мен ертесімен тұрып дұға оқимын. Кейін таңға асым ішіп жұмысқа барамын. Қандай да бір ерекшелік жоқ сияқты. Негізі қазақ халқынан кез келген тағамы кимчимен ерекше үйлесетін сияқты. А, бірақ қазақ асханасындағы сіздің ең сүйікті тағамыңыз қандай? Ұлттық тағамдарыңыз бауырсақ пен етті ерекше жақсы көремін. Ал енді мына жерде әдетте үлкен кісілер жиналып, рахаттанып, шай ішіп отырады. Әңгіме дүкен құрып, айтысып жатады. Осындай әдемі лирикалық нотада қымбатты көрермен, біз бүгінгі сұхбатымызды қорытындылауға да келіп жеттік. Олай болса, тағы бір фотоға түссек. Мына әдемі бейненің алдында. Иә. 3-ші сағатқа аяқ басты. Біз бағдарламамызды ары қарай қызықты ақпаратпен жалғасақ. Перуде қарапайым ұста қызына ағаштан жүк көлігін құрастырып берді. Көлікке Шевроледің қозғалтқышын орнатқан, ағаштан жасалған көлік Volkswagen жүк көлігінің көшірмесі. Осыдан 5 жыл бұрын Бенвенидо Ортега қызына дәл осындай көлік алып берем деп уәде берген екен. Мәссаған. Қандай әдемі әрі табиғи таза өнімнен жасалған көлік. Рас, менде маған ұнап тұр. Онда көліктен менде бас тартпайтын едім. Жалын, ал сен ағаштан көлік жасап көрдің бе? Бала кезімізде? Немесе мініп көрдің бе ондай көлікке? Бала кезімізде ойыншық көлік жасағаным бар. Машина, ағаш машина ма? Иә, оған жаңағы, иә, бөтелкенің қақпағын дөңгелек қылып, еңбек сабында жасағанбыз, әрине. Иә, қазір біздің көріп отырған машина нағыз шебердің қолынан шыққан дүние екені көрініп тұр. Өте әдемі. Иә. Артеганың қызы қазір Нью-Йорк қаласында тұратындықтан сыйлықты иесіне сыйлау үшін әкесі жолға шыққан. Оның діттеген жолы 11 мың шақырым, ойлаңдаршы қызы. Жалпы ұста бұған тағы да өз құрастырған ағаш көлікпен Колумбияға дейін, бұған дейін барып қайтқан болатын. Ағаш көлікпен Колумбияға дейін. Қандай тамаша, расымен де көп еңбек жұмсаған азамат екен. Жарайсыз дейміз, ал ағаш көлік. Сен көлікпен алыс жолға әлі мен өзім шығып көрген жоқпын. Максимум ол жаңағыдай ағаштан жасалған тұлпар карусельдегі. Иә, оның өзі үйде, үйдің ішінде тұратын бір бұрышта. Күлкіре емес. Ән тыңдайық, одан көрі қымбат. Иә, Мадина Садуақасова, сіздер үшін тамаша ән арнайды, қабыл алыңыздар. Your kindly requested to switch off your mobile phones, computers, radio, and other types of electronic devices. Пацаны. Хотите, я вам расскажу историю о неземной любви этой стюардессы и одного пилота. В общем, дело было так. Жанымды оғар мұңдасын, өздерің де менікі тыңдасын.
бақытын тосады. Жолдыздар, жолдыздар, түннің сырын сақтаған. Әлемде бір қыз бар, жұбанышын таппаған. Жолдыздар, жолдыздар, әнін айға қосады. Өмірде бір қыз бар, өз бақытын тосады. Иә, Мадина Садуақасованың керемет әндерінің бірінің қатарына қосар едім. Өйткені бұған дейінгі Мадинаның паспорт ретінде сүйген жүрек жүрген сияқты. Сүйген жүрек. Иә, ол жерде де осылай оятқыш оятады оны, иә. Басады, одан кейін тұрып жаңа. Кішкентай күшікті айтсын. Иә, жалпы Мадина Садуақасова сырласқанды жақсы көреді екен. Себебі жұлдыздармен сырласу, айтатын саған сырым бол деген әндері бар. Ал біз бүгін көрермендерімізбен сырласып отырмыз. Қызықты ақпараттармен бөлісіп отырмыз. Оны әлі де жалғастырамыз. Қазір жарнамаға кезек берейік, одан кейін кезекті ақпараттар топтамасы. Күн сүйеді бетімді қыз сүймеген. Қырманға кел қалқатай, білегіңді сыбанып. Сап сәрден, сарден, көрген күзді сар жездей қарған. Сарғыш сәуле қатыпты да тас болып, сарғыш дәнге айналған. Күннің сарғыш сәулелері үзіле, тамып жатыр сарғыш дәннің жүзіне. Алтын дән, жердің төсі, жасыл тамыр толқында, жапырақтардың білеу-білеу тамыры, табиғаттың өмірі. Дәнде бүкіл геометрия табысқан, дәнде күннің логикасы данышпан. Мен егінші, не бір ақын болайын, жарқыратып себем дәннің жұлдызын, жарықтардың жарығы. Құрметті көрермен, көзінде расында қырман, қызыл, күн қызыл деп өлеңдетіп жүріп, бүкіл ел егін науқанына білек сыбана кірісетін. Бұл қажырлы еңбек, бұл бірлік әрі берекелі іс. Қырманға кел қалқатай әнін салып жүріп, думандата жүріп, үлкен жұмыс атқарылған. Сол үлгі өнеге бүгінде жалғасып отыр. Солтүстік аймақтағы еңбекшіл қауым егін науқанына дайындықты бастап кетті. Толығырақ Әлібек айтып береді. Солтүстік аймақтағы еңбекшіл қауым егін науқанына дайындықты бастап кетті. Қостанай қаласындағы ең ірі нысанның бірінде экономика ғылымдарының докторы Әнуарбек Жәлелұлы, профессор Әбдімәлік Манабұлы бастаған отандық ғалымдар ауыл шаруашылық дақылдарының биорезонансты активациясы деген ғылыми ашылым жасады. Ал енді біз оны кейін, оны қосқаннан кейін бір 15 ақ минут жаңадай өңдейміз. Нұрландырамыз бірінші айтқанда. Сол нұрландырудың арқасында біздің өсімдіктер нұрландырмаған тұқымдармен салыстыратын болсақ, 3 күн бұрын шығады. 7 күн бұрын піседі. Бұл әсіресе шаруашылықтарға өте үлкен көрсеткіш. Ғалымдар ауыл шаруашылық дақылдарының өнімділігін 20-25 пайызға арттырудың жолын қарастырған. Мұның жарқын мысалы көпшілікке таныстырылған дәндерді егіс алды өңдеу технологиясы. Құрылғының қамту аумағы мен диқандарға берер өнімі зор болмақ. Әсіпкерлерге өте керек біздің ғылыми зерттеулер, тек қана ғылыми зерттеу болып қалып, негізі мынау осы әрбір мекемелердің өзінің жұмыстарына қолданып отқан ғылыми зерттеулер, ол өте керек деп айтамыз. Тек қана тыңайтқыштар керек бізге, осындай міне методикалар, методтар керек. Ол бәрі осы біздің өнім көбірек алу. Олар 12 алды, біз 17 центнер бердік. Екінші жылы келіп сол тұқымды тағы да бір оятқан кезде біз 18 центнер алдық. Демек аға, мына құрылғыны былтыр қолданған ұрыққа тағы да қолдануға болады. Қолдану қажет. Бидайдың өсу процесі өте күрделі. Бидай сұрыптары құрамындағы эндосперманың 80-85% мөлшеріне байланысты бағаланады. 20-25 градус температура кезінде ылғалданып, бір атып, жауынды күндері ылғалдың көрсеткіші 0 мен 10 градус аралығында болуы тиіс.
Осы процестердің барлығы өз кезегімен өткенде ғана бидай және сол тектес дәнді дақылдардың өнімі сапалы болмақ. Қымбатты көрермен, бұл зығырдың дақылы. Әлем бойынша 230 түрі бар. Соның ішінде 13 түрі біздің елімізде кездеседі. Осы тектес дәнді дақылдарды аталмыш құрылғымен зарядтауға болады. Оның жұмыс жасау принципі қатты қиын емес. Мәселен, мынандай антенналардың көмегімен осы дақылдарға заряд береді, яғни ояту деп аталады. Және ең қарапайымы мынандай автокөліктің аккумуляторының көмегімен бұл аппарат іске қосылады. Міне, дәл мына жерде оның белгіленген уақыты бар, одан кейін әр түрлі бағытта қоятын антеннаға заряд беретін тетікшелері бар. Біз бұл құрылғыны қолданып көрдік. Егістікке ешқандай зиян келтірген емес. Біріншіден уақытымызды, екіншіден қаржымызды үнемдеп қалдық. Былтырдан қарағанда 1 центнер артық өнім берді. Магнитті заряд беретін құралды осы егін науқанында қолданып көрмекпіз. Аймақтың ауыл шаруашылығын дамыту басты міндеттердің бірі. Әсіресе ғылыми зерттеулерді коммерцияландыру қажеттілігі туындап отыр. Қостанай облысы әкімдігі, Нұр Отан партиясы филиалы, ғылым қоры ғылымға қашанда қолдау білдіретінін жеткізді. Я қымбатты көрермен, не ексең соны орасың. Диқаншылар сақадай сай, барлық дәнді дақылдарға аталмыш құрылғы қолданылды. Енді мамыр айынан бастап егін науқаны басталады. Я, енді ғана қатарымызға толығып отырған көрермен болса, қайырлы таң дейміз, күн сәтті әрі берекелі болсын. Қызықты ақпараттармен бағдарламамызды ары қарай жалғастырсақ, соңғы жылдары экстремалды спортқа құштар жандардың көбейгенін байқаймыз. Ал қазір көпшілік арасында экстремалды туризм деген термин қалыптасып үлгерді. Я, дұрыс айтасың. Яғни біз әлемдегі ең қорқынышты, ең қауіпті жерлерді көру үшін арнайы баратын жандарға қатысты айтып отырмыз. Мұндай жерлердің бірі Торонтодағы CN Tower телемұнарасы екен. Мұнараның биіктігі 554 метр, ал оның 350 метр биіктігінде әйнек еден орналасқан биіктен тамашалау алаңы бар. Бұл жерді көру үшін әлемнің түкпір-түкпірінен туристер ағылады. Мұнда қауіпсіздік белгі арқылы теле мұнараны айналып, биіктен қаланың бүкіл көрінісін тамашалауға болады. Қазір одан кейін блогерлерде пайда болған осы экстремалды шыңдарға шығып, осындай жаңағы көрген дүниелердің басына шығып, ешқандай арқансыз, ешқандай оны ұстап тұратын жіпсіз өздерін видеоға түсіріп, лайк және оқырман жинайтын экстремалистер де өте көп. Ары қарай жалғастырсақ осы тақырыпты, әлемде акуламен бетпе-бет кездесіп, өз қорқынышын жеңу үшін оңтүстік Африкадағы Кейптаун және Австралиядағы Сиднейге арнайы тапсырыс беріп, су астына түсетіндер де бар екен. Тордың ішінде туристер акуланы жақыннан тамашалай алады. Ал Боливиядағы өлім жолы деп аталатын Ла-Пас және Караика қалаларын жалғайтын таудағы жолда бүгінде экстремалды туризмге айналып барады. Бұл жерде қажеттілікке салынған оның қаншалықты қауіпті екені дәл осы видеодан да көреге болады, қымбатты көрермен. Шынымен де қорқынышты. Жолдың ең қауіпті бөлігі 3 шақырымнан асады екен. Айына 3-4 апатты жағдай орын алып тұратын бұл өңірге арнайы баратын туристердің санында бүгінде шек жоқ. Бұл енді қауіпті аймақ, ал қорқыныштысы акуламен бетпе-бет кездесу екен. Экстремалды туризм маған арналмаған десем де болады жауын. Енді онда жерлерге көбінесе адамдар өз қорқынышын жеңу үшін барады ғой. Ал өз қорқынышыңызды қалай жеңесіз деген сұраққа біздің тілшілерде қазір жауап іздеп жүр. Мысалға Назерке Бұрхан өткен аптада өзі қатты қорқатын биіктікке шығып, жағдай қаламыздағы ғимараттардың бірін жуып тазалаған болатын. Бұл жолы квестке барыпты. Назерке қаншалықты қорқынышты екенін енді ол жердегі жағдай қалай болған дәл қазір тамашалайық.
сіз де қорқып кеттіңіз бе? Бұл тек басы ғана. Біз достарымыз Санат және Таңжолпанмен квест ойнауға келіп тұрмыз. Нағыз қорқынышты жайттың бәрі мында бізді күтіп тұрған сияқты. Дайынсыңдар ма? Дайынбыз. Квест немесе күтпеген оқиғаларға толы виртуалды әлем. 80-ші жылдары ақшта пайда болған компьютерлік ойын логикалық тапсырмаларға, интеллектуалды жаттығуларға толы болуымен ерекшеленді. Ал 2004-ші жылы графикалық ойындар арасындағы бұл өнертабыс заттана бастады. Яғни жапониялықтар арнайы жабдықталған бөлмелерде жүзеге асатын шынайы рөлдік ойынды ойлап тапты. Квест АқШ пен Еуропаға 2011-ші жылы жетсе, еліміздегі ірі қалаларда соңғы 5 жылдықта пайда болып, кеңінен ашыла бастады. Бұл ойынның логикалық түрінен бөлек қорқыныштылары да бар. Мамандардың айтуынша, ішкі күйзеліс пен қорқыныштан арылып, негативті эмоцияны сыртқа шығаруға көмектеседі. Ал жүрегі әлсіз адамдарға ойнауға болмайды. Қорқынышты квесттегі басты қағида – актерлермен қарсыласпау және командалық ойын көрсету. Біздің экраннан көргенімізде квест ойынына қатысушы ойыншылар қазір қорқыныш аймағынан өту кезеңінде байқап отырғандарыңыздай, қазірдің өзінде қатысушылардың қорқынышының басым екенін байқауға болады. Әрі қарай қалай болатынын біз қазір көреміз. Ең бірінші кезекте бұл аймақтан өту үшін команда бірлескен жұмыс болу керек. Сонымен қатар қорқынышты жеңе білу, өзіне сенімді, сондай өздерінің ішкі психологиялық дайындықтарын жасай отырып, кез келген адам осы қорқыныш алаңынан өтуге әбден болады. Жерге келуге болмайтын сияқты. Шыны керек, қорқынышымен бетпе-бет келу деген осы екен. Бала күнімен елестен қорқам, түрлі қорқынышты құбыжықтарды фильмдердегі көре алмайтынмын. Енді бүгін тіпті олар былай ұстағанда да. Әлбетте сен тұрып отыр және мен ойлап отырмын, қыздар қасында деп, ой, мықты болдым деп, жігіт болдым деп, бірақ қара жерге бұның бәрін ұмытып кетеді екен. Маған тиіспесін, тұрма деді ғой. Біз қайта айналып келетін сияқтымыз, қорқынышымызды толықтай жеңу үшін, ал бірақ бүгінге осы жетеді. Иә, расында да біздің Назеркенің қалай қорыққанын жаңағы экраннан көрдік. Қыздар, барып көріп бедіңіздер бұрын? Мен барып көрген жоқ, бірақ дәл қазір осын сайттың келіп отыр. Барып қорқынышымызды жеңейік, Ирина. Иә, мен қорқатын болғандықтан барып көрген жоқ. Ол жерге бірақ қорқынышты жеңу деп болады екен. Назерке рахмет. Қорқынышты фильмдерге барасыз ба? Кинотеатрда болатын кезде. Көрмеймін де, бармаймын де. Иә, бір рет барып көрдім. Квестке жартысына қалған кезде көмек сұрап шығып кеткенім бар. Өйткені расында өте қиын. Ол жердегі атмосфераны ауызбен айтып жеткізу. Ол жерде болу керек жалпы. Иә, расында мынандай қолыңа бір планшет береді. Осы экраннан қана алдыңда не болатынын көре аласың, ал былай қарасаң қап-қараңғы. Жаңа жап-жасыл бейнемен өзіңнің баратын жерін табуың керек. Оның алдында бірдеңелер жүгіріп жүреді, аяғың астында бірдеңелер жүреді. Ол қиын болған екен. Көп ойлану керек екен мына жерге бару үшін. Иә, қорқынышты жеңу үшін, қорқынышпен бетпе-бет келу үшін бұндай жерлерге баруда дұрыс деп айтады енді мамандар. Бірақ қаншалықты біз сіздерге кеңес бермейміз, өздеріңіз шешерсіздер. Құрметті көрермен, бізде шағын аңдатпа, одан кейін біздің мәртебелі мейманымыз бар. Сондықтан да сұхбатты өткізіп алмаңыздар бізбен бірге. Құрметті көрермендер, біздің қонақжай студиямызға, қонақжай төрімізге құрметті мейманымыз келіп жайғасты. Таныстырудың қажеті жоқ бұл кісіні. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі, құрмет, парасат орденінің иегері Майра Ілиясова. Майра апай, қайырлы таң. Қайырлы таң. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, жақсы. Мен осы жерде бізді көріп отырған көрермендерге айтып келеді, 24 сағат ұйықтамайтын
адамдарды тізімін айтатын болсаң адамдардың. Көш басында. Е, көш басында Майра апай тұрады. Түнмен ұйықтамайсыз ғой. Түнгі сағат 3-те SMS алып жатамыз. Ай, ана ертең концертке не кесіңдер? Көлегің түсігандай деп. Иә, қайдан білдің? Бүгін мен сағат 4:20-да намазымды оқыдым, 4:30-да жаттым. Сағат, бір жарым сағат ұйықтадым. Бір жарым сағат қана ұйықтап, бізге келіп отырсыз қазір. Енді ол ұйқысыздықтың себебі бар ғой. Бар ғой, әрине. 10 мамыр күні. Иә, сол ғой. Нұрсұлтан қаласында сағындырған әндерай үлкен жобасының 10 жылдық мерейтойлық концерті өтеді. Иә, сол ғой ұйқы келмей жүрген. Оның үстіне жаңағы хабар телеарнасымен түсіретін балалар, дарынды балалармен біздің өзің сияқты жұлдыздар өлең айтатын үлкен ән кеші, ол мына бірінші маусым. Бүгінде екі концерт өтеді. Е, бірінші маусым балалар қорғау күніне арналған. Соны қазір сендердің барлығың Алматыға, Астанаға жиналғанда анау Алматының әншілері 40 әнші келеді. Сонда түсіріп ала қояйық деп, сонымен бір күнде сағат 3-те мынау Астана залында концертіміз. Одан кейін сағат 7-те қымбатты көрермендер, сіздердің барлықтарыңызды сағындырған әндерайдың 10 жылдығына шақырғым келеді. Бізде 60 шақты әнші қатысады. Барлық Бибігүл Төлегенова апайымыздан бастап, ең кішіміз Қуандық Рахым, жаңағы Төреғали, Нұрболат Абдуллиндер аяқтайды. Мынау әдемі жанымда отырған тамаша жүргізуші әнші сіңілім Гүл Нұр да бар оның ішінде. Сіздерді күтеміз асыға, сағынып жүрген, аңсап жүрген әндеріңізді тыңдағыларыңыз келсе келіңіздер. Майра апай, Қазақстан концерт залында сағат 7-де. 10 мамыр күні Қазақстан концерт залында сағындырған әндерай жобасының 10 жылдық мерейтойлық концерті 19:00-де басталады. Сол кеште аман ешін жүздесейік, қымбаттағайын. Енді 10 жылдық уақыт деген аз уақыт емес. Осы 10 жыл көлемінде осы сағындырған әндерайда қаншама біздің архивте жатқан әндер жарыққа шығып, халыққа ұсынылып жатыр. Және ең басты бұл концерттің мақсаты, өзіңіз айтып, ең баста концертті бастаған кезде осыдан 10 жыл бұрын. Менің мақсатым осы әндерді әуенін, сөзін бұзбай әдемі күйінде ұрпақтан ұрпаққа өздерің сияқты әншілер арқылы жеткізу деп. Әрине. Сол кезде нәтижесі қалай болып жатыр? Нәтижесі өте жақсы. Енді 10 жыл мұндай концерт ұстап тұру өте қиын. Қазіргі заманда біздің артымыздан жастар қаулап келатыр. Не бір жақсы жобалар іске асып жатыр. Мысалы, мен өзім осы болған жобалардың ішінде өзім өте көңіліме жақын, жақсы көретін сағындырған әндерайдан басқа бір жоба бар, ол ән мен әнші. Маған өте ұнайды. Оның өзінің бір бет бағдары бар. Мысалы, сағындырған әндерай үлкен әншілерімізбен жастар бірігіп, жастарды жақсы өлең айтуға баулу, ұмытылып кеткен әндерді еске салу, сөзін дұрыс айту, әуенін бұзбай айту. Соның кейін жастар көбінесе бір концертте өзің білесің, бір 28-30 ән айтылады. Соларды көбірек көрсету үшін біз 2-2-ден шығарамыз. Топпен бір жалғыз әнші айтады. Сонда біз біраз әншіні, осы жолы біз санасақ 60-қа жуық әнші келеді екен. Енді мақсаты орындалды, ал жаңағы ән мен әншінің ұнайтыны маған, мысалы, Сержан мен Жанат шығып, Жанат бек бір әдемі әзілдерін айтып, енді өткен жолы бір соңғы нені мен өзім концертінде көруге келе уақыт болмайды, қосып қалсам сол ән мен әнші жүріп жатыр екен. Бір ұнаған сәт Ғаділбек шықты да, бүгін көрісу күні біздің мынау Маңғыстау елінде, мынау жалпы батыста өте белең алған, бәріңіз орындарыңыздан тұрып бір құшақтасыңыздаршы деген кезде, бүткіл 3000 халық орнынан тұрып танитын танымайды бәрі құшақтасқанда маған сондай ұнады. Сосын ән мен әншіні бұрынғыдан да жақсы көріп кеттім. Бұның енді авторы, ұйымдастырушы мен сияқты Сержан, өте талантты бауырымыз. Осындай жобалар көп болса екен деймін де. Бізде енді жананам бар одан басқа, бірақ сағындырған әндерай биыл 10 жыл, ең кереметі жасы 90-ға келген, биыл 90 жылдығын, иә, Бибігүл апамыз. Сосын кеше ғана кішкентай ауырып қалды, бірақ қазір Құдайға шүкір операцияға түсіп қалды ағамыз. Алладан сұрадық амандығын, иә. Ескендір ағамыз бәрі қатысады, орта буын қатысады, бәрі қатысады. Сосын бізде мынау көптен жүргізген жүргізушілер бар. Соның ең алғашқы жүргізушінің бірі, иә, қалыптасқан. Өзің де талай жүргіздің. Сол бір енді әдемі кеш болады мен ойлаймын. Өте шаршап жүрім. 2 сағат ұйықтайтын жөнім бар. Күндіз үлгермегенде түннің бір уағына дейін отырып, енді ойым
осы концерт біткеннен кейін жазда алдымда үш ай келе жатыр ғой, бір жақсылап демаламын ғой деп. Ай қайдан Майрақпай, сіз демаламын деп айтқаныңызға да қанша уақыт өтті. Демалмауым да мүмкін. Мен биыл осы күз айынан бастап үлкен өзімнің мектебімді ашайын деп жатырмын. Сол жұмысыма байланысты университеттен соның жобалары қазір жасалынып жатыр. Енді мен оны бұрыннан өнер орталығы ретінде кішкентай курс ретінде ашқан ғой қазір. Сол жоспарым да бар. Өйткені біз енді нөм сахнада жүрмейміз ғой. Артымыздан жақсы лек келатыр. Ол анау сіз енді шыға тұрыңыз, бара тұрыңыз дегенді айтқызбай-ақ өз уақытында орнымызды босатып. Мен жалпы енді бағдарламаларым бар. Сол өнер орталығын мен ашқан 18 жыл болды Алматыдан. Қазір соны үлкейтіп, кеңейтіп ойым бар. Сондықтан расында да жұмыс көп, бірақ жазда демалу керек. Иә, Майра апай, енді айтып жатырмыз ғой, күніне 1.5-2 сағат қана ұйықтайды екенсіз. Бірақ үнемі әдемі жүресіз. Әдемі шаш үлгісімен, әдемі макияжбен, әдемі киіммен. Оның бәріне қалай үлгересіз? Қалай уақыт табасыз? Сол аз ұйықтағандық шығар. Аз ұйықтап, әдемі болып жүрген болады. Мен 10-12 сағат ұйықтасам, ар жағында қанша уақыт қарады? 1-6 сағат. Қазір мен де 22 сағат қарамағымда ғой. Бүгінгі жоспарыңызды айтыңызшы, бүгінгі жоспар. Бүгін қазір міне тұрдым, тұра салдымда бетімді, өзім арнайы қызым бар, үйге келетін. Үйге шақырып алып жасаттым, бірге шайын ішіп үлгердім. Сосын рульге отырып алдым да, жаңағы анда-санда бұзып кететінім бар. Ана жолы сергек түсіріп алады, штраф кеп тұрады, ондай да бар. Одан кейін қаз Қарағандыға кетіп барам концертке. Бүгін Біржан атамыздың әндері айтылады екен, соған шақырған. Сосын жол жүрем, сол кешке келем де қайда жұмысым бар кірсем. Ертең тағы да жұмыс басталады, жалғасады дейсіз ғой. Ертең Шымкентке кетіп бара тұрмын. Ой, ал мінекей. Майра апай, енді сіз сияқты, сіздің осындай позитивті көңіл күйіңіз, осындай айтқан әңгімелеріңіз, өзіңіздің соңыңыздан еріп келе жатқан қаншама өнер адамдарына үлгі деп ойлаймын. Үлкен мектеп біз үшін. Арасында ұрысып та аласыз, бізге еркелетіп те аласыз. Ең бастысы ол сіздің осы жүгіріп жүргеніңіздің нәтижесі өте жақсы. Қазақ өнері үшін үлкен еңбек сіңіріп жатырсыз. Аман болыңыз. Рахмет. Мен бір сауыз айта кетейін. Бұл жалпы ең тәртіпсіз халық әншілеріміз ғой. Бізде мен де кейде кейбіреулер маған, сізге звондап едік, алмайсыз, концертке шақырған уақытында келмедіңіз. Айтып атады ғой сонда. Ал енді біздің әншілерді 60 әншіні жинау, оны шетінен бәрі жұлдыз, бәрі ерке. Сосын арасында ұрсатыным бар. Бірақ менен басқа ұрсатын адам жоқ, сол дұрыс шығар анда-санда. Иә, дос жылатып айтады дейді. Сіз ұрсаңыз, біз керісінше қуанамыз. Қазір шағын аңдатпаға кезек берейік, одан кейін студияға қайта ораламыз. Құрметті көрермендер, жаңа жарнама уақытында біз Майра апай екеуміз мына сахнаға келіп алдық. Себебі Майра апай, қазір сіз Роза Әлқожаның сөзі, әні, жақсы көрем қазақ деген елімді деген тамаша ән орындайын деп тұрсыз. Ол әнді сізге сыйлады ма, Роза? Иә, бұл әнді мен өзім қалап сұрап алдым. Өйткені, өзім қалап сұрап алдым. Өйткені Розаның әндері қатты ұнайды. Жақсы әнші, жақсы ақын ғой. Сол әнді маған сыйлады, өз алдында айтқан. Қазір мен айтып жүрім, өте ұнайды, маған сөз ұнады. Олай болса, қазір біз осы әнге кезек берсек, бүгінгі сәтті күн сәрсенбілік тікелей эфирімізді сіздің тамаша әніңізбен аяқтағалы тұрмыз. Иә, құрметті көрермен, ертеңге дейін біз сіздермен қоштасамыз, берекелі бейсенбінің таңында қайта қауышқанша. Аман сау болыңыздар. Еліміздің шаңырағы әрқашан биік әрі берік болғай. Біз сіздерді жақсы көреміз. Сіздер үшін Майра Ілиясова тамаша ән орындайды, қабыл алыңыздар. Ата сыйлап ардақтаған анасын, үлкенге де кішіге де иілген, пейіліне Құдай берген даласын. Бірін бірі бауыр деген той тойлаған ауыл, менен бірге көрген ауыр менен жеңілді. Дәстүр салтын ұмыттаған тілін дінін ұмытпаған, жақсы көрем қазақ дейтін елімді.
Жомарт халық бір Құдайға сенетін, ақын халық сөз маржанын теретін, батыр халық алыс ханын жеңетін. Бірін-бірі бауыр деген той тойлаған ауыл, менен бірге көрген ауыл менен жеңілді. Дәстүр салтын ұлықтаған, тілін дінін ұмытпаған, жақсы көрем қазақ дейтін елімді. Бірін-бірі бауыр деген той тойлаған ауыл, менен бірге көрген ауыл менен жеңілді. Дәстүр салтын ұлықтаған, тілін дінін ұмытпаған, жақсы көрем қазақ дейтін елімді. Жақсы көрем қазақ дейтін елімді. Бірін-бірі бауыр деген той тойлаған ауыл, менен бірге көрген ауыр менен жеңілді. Дәстүр салтын ұлықтаған, тілін дінін ұмытпаған, жақсы көрем қазақ дейтін елімді. Бірін-бірі бауыр деген той тойлаған ауыл, менен бірге көрген ауыр менен жеңілді. Дәстүр салтын ұлықтаған, тілін дінін ұмытпаған, жақсы көремін қазақ дейтін елімді. Жақсы көремін қазақ дейтін елімді.